Феррари. Форд. Мерседес. Порше. Ламборджини. Ниссан. БМВ. Субару. Хаммер. Тойота. Шевролет. Зикер десем. Хотел болды ма зикер? Я, кішкене келмей қалды ойын тақырып. Жақсы. Қазір осы ойынымыз әрмен қарай жалғастыратын боламыз, бірақ ең алдымен көрермендерімізбен амандасып алсақ. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Армысыздар ағайын, Қазспорт арнасында спортты таңда бағдарламасы тікелей эфирдеміз және оның жүргізушілері мен Айгерім Қалмұратова және әріптесім Қуаныш Құдайберген. Және бүгінгі бағдарламада ең бай авто шабандоздың табысы жайында сөз қозғаймыз. Және ең ірі авто жарыстар жылдамдықты өз ырқына бағындырған арулар жайында да сөз қозғайтын боламыз. Я, бүгінгі тақырып ерекше қызық болайын деп тұр. Сол себепті Қазспорт арнасында болыңыздар. Әр түрлі маркадағы автокөліктер жарысы және оның рулындегі шабандоздар жайында да айтатын боламыз. Жалпы қызық әрі өте қауіпті спорт түрі. Бүгінгі тақырып осылай. Негізі, әгерім, көбінесе теледидардан ғана тамашалайтын спорт түрі десек те болады ғой бұл. Сонда қазір көшеге шығып золдап жатқан көліктерді көре саламын деген кеп тұр ме? Жақсы, әрине қалжың. Дегенмен автоспортқа құмар жандар өте көп деп ойлаймын. Мысалы, Қуаныш, қалай ойлайсың? Құмар деп айттың ғой жаңағы автокөлік жүргізуге. Мен құмарым ба, әлде сен бе? Менің ойымша сен сияқты, өйткені мен шын байтайын көлікке мүлде қызықпаппын. Мүлде. Ал мен болсам кәдімгідей жарысып жаңағы болады ғой, зулап айдағанды, жылдамдықты жаным сүйетін адамын ғой. Жылдамдыққа қатты құмарта берме, енді қазір штраф көп дегенде енді. Ол да бар, сол себепті зулай алмай жүр. Әйгерім, айта кетейін, негізі көлік жүргізу адамның мінезіне байланысты деген. Сонда сен не, менің мінезім кішкене шатақ деген келіп тұр ма? Мен саған ештеңе деген жоқпын, жай мінезіне байланысты. Өзің мойындап тұрсың ғой. Жоқ, Қуаныш, қазір екеуміз ұрысып қалмай тұрғанда эфирдің басында әрмен қарай жалғастырайық. Енді айта кетейік, осы бір қызықты спорт додасы қазір елімізде де көптеп ұйымдастырылып жүр. Иә, ал еліміздің авторелли шеберлері сыртта да бақ сынап. Авторалли. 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 Дұрыс айтасың, бұл сөзді негізі бүгін естіп біліп жатырмын. Не екен, сөйтсем ралли деген жолды айтады екен. Иә, сол жайында біз әңгіме қозғайтын боламыз. Себебі келетін қонағымызда осы әңгіме жайында қонақ келеді. Жақсы қозғады негізі. Қайсы бірі жылдары біздің елімізде Маңғыстауда осы автораллидан көпкүндік жарыстар болған. Сол жайында толығырақ айта кетер болсақ, автошабандоздар 6 күн бойы Маңғыстау өлкесінде тас пен құм, сор мен жолсыз даладағы сайыста өз бағын сынады. Ралли Қазақстан додасына Бельгия, Бразилия, Германия, Катар, Испания, Италия, Нидерланды, Португалия, Ресей, Сауд Арабиясы секілді 17 елден барлығы 28 экипаж қатысқан. Экипаждары Т1 жақсартылған сериялық автомобильдер, Т2 сериялық модельдерден аз айырмашылығы бар жеңіл автомобильдер, Т3 жеңілдетілген автомобильдермен бақ сынады. Үйістіп темір тұлпар тізгіндегі шабандоздар артында шиыр-шиыр ізбен шұбалған шаң қалдырып жарысқан еді. Бұл шараға қатарлық Насер Салех Аль-Аттия төбе көрсеткен еді. Бұл ең атақты шабандоз. Я, бұл қызық, әрине ол жайында барлығымыз білгіміз келіп тұр, бірақ осы жерден тоқтай тұрайық, ол жайында алдағы уақытта айтатын боласын міндетті түрде. Ал дәл қазір көрермендерімізге, бізге WhatsApp-қа жазыңыздар, хат жолдаңыздар деп айта кетсек. Я, құрметті көрермен, өз сауалдарыңызды жіберіңіздер. Бүгінгі тақырыбымыз авто ралли болмақ, авто жарыстар. Міне экранда көрсетілген номерге WhatsApp арқылы өз ойларыңызды жазып, бүгінгі тақырып бойынша және бүгінгі сауал авторалли жарыстарын көресіз бе? Иә, жалпы шабандоздар, танымалы шабандоздардан кімді танисыз, сонымен қатар қандай көлік маркалары ұнайды сізге осы авто жарысында, иә? Сол себепті суреттер болса, немесе білетін ақпаратыңыз болса, бізбен бөлісіп WhatsApp-ымызға жаза кетіңіздер. Хабарласуға болмайды, тек қана хат жолдаңыздар, біз оқып келетін қонақтарымызбен сіздердің сұрақтарыңызға жауап беретін боламыз. Ал енді көрерменіміз өз белсенділігін көрсетіп, бізге хат хабар жаза берсін дегіміз келіп тұр. Келесі кезекте бір шынығып таңғы жаттығуға кезек берсек. Тамаша, экраннан алыстамаңыздар.
Қайырлы таң, спорт сүйер көрермен. Сіздермен тағы да мен Гүлнұр Данабай, және менің көмекшілерім Аружан мен студент. Бүгінгі біздің жаттығуларды жасауға дайынсыздар ма? Ендеше кеттік. Біздің алғашқы жаттығуымыз мойын бұлшықеттеріне арналады. Көп кезде, көп отырып, біз мойын бұлшықеттерін ұмытып кетеміз. Сондықтан оны түзетуге болады. Алғашқы жаттығуды бастау үшін қолымызды бел деңгейіне қоямыз. Және де мойнымызды оңға, солға, алға, артқа созамыз. Осы жаттығуды 5 рет қайталаймыз. Телекөрермендер, сіздерге түсінікті ме? Дайынбыз ба? Ендеше бастаймыз оң жақтан. 1, 2, төменге, 3, асықпаймыз, 4, жарайсындар, 5, келесі сол жаққа, 1, 2, 3, 4, созамыз, соңғысы, 5, жарайсындар. Енді кезек алға. 1, 2, екті түсіреміз. 3, 4, асықпаймыз, соңғысы 5. Енді артқа соңғы рет. 1, 2, 3, асықпаймыз, 4, 5. Керемет, достар. Шаршамадық па? Ендеше келесі жаттығу біздің иық бұлшықеттеріне арналады. Ол үшін қол саусақтарын иық деңгейіне қоямыз. Шынтақпен алға және артқа 5 рет сермейміз. Ендеше кеттік. 1, 2, 3. 1, 2, асықпаймыз. 3, 4, 5. Артқа 5 рет. 1, 2, керемет. 3, 4, 5. Жарайсыздар. Келесі жаттығуымыз біздің иық бұлшықеттерін қатайтуға арналады. Ол үшін қолымызды бел тұсына қоямыз. Және белімізмен оңға, солға иілеміз. Бастаймыз. 1, 2, асықпаймыз, 3, 4, жарайсыздар, шашамаймыз, 5, керемет, енді сол жаққа, 1, 2, керемет, 3, илеміз, 4, 5, жарайсыздар, достар, шашамайық. Келесі жаттығу біздің іш бұлшықеттерін қатайтуға арналады. Ол үшін қолымызды бір-бірінің үстіне қойып айқастырамыз. Және де сол аяғымызды оңға көтереміз, оң аяғымызды солға көтереміз. Осылай 10 реттен жасаймыз. Дайынбыз ба? Кеттік. 1, 2, 3, 4, асықпаймыз, 5, асықпаймыз, 6, көтереміз, 7, 8, көңілдірек, 9, 10, жарайсыздар. Құрметті достар, сіздерге бүгінгі жаттығуларымыз ұнады деген үміттеміз. Сіздермен бірге болған мен Гүлнұр Данабай, және менің көмекшілерім Аружан мен студент. Келесі кездескенше дендеріңіз сау болсын. Я таңғы жаттығумен жақсылап серігі балдық, енді атақты шабандоз жайында сөз қозғасақ болатын шығар? Енді болады. Ал бастайын Халқаралық автомобиль федерациясының Ралли Қазақстан 2019 әлем біріншілігінде, екінші кезеңде женгіске жеткен қатарлық Насер
Насер Салех Аль-Аттия жайында сөз қозағымыз келіп отыр. Екінші кезең әрине осы Насердің женгісімен аяқталды. Нәтижесінде жарыстың екінші күнінде ең қашық арнай учаскені өзінің Хилюкс автокөлігімен ең жылдан болып қатарлық Насер Салех Аль-Аттия штурманы француз Матье Бомельдің көмегімен бағындырды. Экипаж қашықты 3 сағат 42 минут және 14 секундта өткен. Насер жылдық табысы ұзын құлаққа сенсек, ол жылына бір жарыстың өзінен 80 миллион доллар табады екен. Бірақ кейбір жарыстардың жүлделі қоры төменде болады. Енді былай қараш, өте қауіпті спорттың түрі, бірақ табысы өте көп екен. Я табысы да өте жақсы, қауіп бар жерде табыс та бар деп қояйықшы осы жерде. Я, дұрыс айтасың. Мысалы, жылдамдықты кішкене азайту керек дейсің ғой, себебі жаңа өзің айтып кеткенде эфирдің басында қазір қаланы қаптаған камера бар. Бірден зуылдай қалсаң, бірден зуылдап штраф келіп тұра ма? Жалпы тағы да сұрағым келіп отыр, бірақ осы автоспортты мен бір қатты бір спорт түрі деп айта алмайды екен. Я өйткені дене қозғалысы аз дейсің ғой. Бірақ енді ол жағынан бұл спорт түрі балансқа, координацияға арналған спорт түрі және жылдамдыққа арналған спорт түрі. Сондықтан мен спортқа жатқыза алатын ем. Шынымды айтсам. Енді былай бокс алсаң, футбол алсаң, жүгіретіні бар, ұратыны бар, техникасы бар дегенде, енді бұл спортта да техника өзінің бір шынығатын жаттығулары да бар шығар. Арнайы қазір алдағы келетін біздің қонағымыздан оның әрине сұрап білетін боламыз. Я енді келесі кезекте бүгінгі күннің ұранына келейікші. Ұранды ұрып кетіппіз ғой, я. Айта ғой. Бүгінгі күннің ұраны атақты пилот Шабандоз Михаил Шумахердің ұлы жеңістер ұлы сәтсіздіктерден туындайды деген сөзінен ұран етіп бастайықшы. Тамаша, керемет айтылған сөз екен. Бүгінгі ұранымыз осы экранда көрсетіліп тұр. Бүгінгі күніңіздің ұраны етіп сізде алсаңыз болады. Я, және осы Михаил Шумахер жайында да алдағы уақытта сөз қозғайтын боламыз. Міндетті түрде, сондықтан экраннан алыстамаңыздар. Ал қазір кезекте блиц сауалнамаға кезек берейік. Адамға зиянын көп келтіреді және тәуелдік пайда болады адамда. Бос уақытқа жетті ойлаймын. Вообще онда мен қызықпаймын. Жақсы болды ол спортта. Мен ол спорт түрін білмеймін да және білгім де келмейді. Араласпаймын нәрсе. Уақыт өткізгенге күшті нәрсе деп ойлаймын. Я өте қызықты сауалнама болған сияқты, ары қарай тақырыбымызды жалғастырайық және осы спорт. Осы спорт жайында, осы автоспорт жайында да қазір көптеген мықты фильмдер түсіріліп жатыр. Осы әсіресе айтар болсақ, тағы бір фильм түсірген екен. Осы жылы оның басты кейіпкері әрине Брэд Питт ойнаған екен. Брэд Питт, Анджелинан қайда, дейін ба? Ал енді дәл сол фильм жайында айтар болсақ, формула 1 деп аталады екен. Оның фильмнің атауы Warner Brothers Pictures кинокомпаниясына Брэд Питт ойнаған F1 спорттық экшен драмасының сюжеті 1990 жылдары осы жарыстарға қатысқан әлемдегі ең танымал Формула 1 автомобиль жарыстарының ардагері Сони Хайске бағытталған екен. Бірақ жан түршігерлік апаттан кейін ол басқа жарыстарда жарыса бастады. Көптеген жылдар өткен соң Хейстің досы және Формула 1 командаларының бірінің иесі Рубин, одан жаңадан келген вундеркинг Джошуа Пирстің тәлімгері болу үшін жолға оралуы сұрайды. Ал картинада Брэд Питтен басқа Жүрдек пойыз фильмінде Дамсон, Идрис, Кэрри Кондон, Хавер Бардем ойнады. Я, бұл фильмде тек қана авто жарыс қана емес, Брэд Питтің киіну стилді, киімі, киім стилді бір халықты қызықтыратын сияқты. Уф, көрін келіп кетті. Я, жалпы негізі осы авто жарыс бойынша фильмдер өте көп түсірілген, оны алдағы уақытта да айтатын боламыз. Мысалға Гранд Туризма фильмі бар, Форд Феррари сынды осы авто жарысқа арналған фильмдер өте көп түсіріліп
жатыр қазіргі таңда. Сол жайында да құрметті көрермен алдағы уақытта айтатын боламыз. Ал дәл қазіргі уақытта көрерменімізден тағы да хат келген екен, соны алғашқы хат келген екен, соны айта кетсек. Махамбет есімді көрерменіміз жазып отыр. Мен қазір Венгрияға Венгрияда жүрген айтып отыр. Және ол жақта Формула 1 чемпионатының гран-приі өтеді дейді. Соны тамашалауға келіп отырмын дейді. Бізге сәлем жолдап жатыр. Сондықтан Махамбет, бізді Венгрияда жүріп көріп жатқаныңа көптен көп алғысымызды білдіреміз. Және алдағы Формула 1 жарысынан керемет эмоция алып шығуыңа тілектеспіз. Бізге видео жіберуді ұмытпа. Иә, суретін де жіберіп қой, өйткені дөп түсіп отырсыз. Бүгінгі біздің бағдарламаға, бағдарламаның басы тақырыбына сай ма сай, Венгрияда сол бір керемет көріністі тамашалауға барған екенсіз. Сізге сәттілік тілейміз, абай болыңыз, абайлап жүріңіз, дұрыс тамақтаныңыз деп айтып кетсек. Иә, енді құрметті көрермен, белсенділікті арттыра түсіңіздер, бізге хат хабарларыңызды жаза отырыңыздар. Осы бүгінгі тақырып бойынша авто жарыстар көресіздер ме? Қандай авто қызықтырады сізді? Ең жылдам машина, ең жылдам көлік қандай? Соны жаза кетіңіздер. Сізбен біз болып, осындай тамаша керемет қызықты эфирді бүгін өткізейік. Себебі бүгін біз автоспорт, автораллий деп қоя, сол жайында әңгіме қозғап отырмыз. Ал келесі кезекте мотоны жанына серік еткен жандар жайында арнайы репортажымыз бар. Кезек берейік. Адам ағзасындағы адреналин гормоны бізді күйзеліске дайындап, оған қарсы шығуға жағдай жасайды. Адамдар адреналинді әртүрлі жағдайда алады. Бірі биік түкке секірсе, бірі суық суға түсіп жатады. Ал кейбіреулері тіпті қорқынышты кино көреді. Ал біз адреналинді бүгін дәл осы екі дөңгелекті тұлпардан алмақшымыз. Қайырлы таң, Қазақстан! Мотоспорт қызықты және адреналинге толы әлем. Онда адамға ақыл, жылдамдық және шеберлік қажет. Бұл жай ғана спорт емес. Жақсы жетістіктерге жету үшін спортшыларға инженерлік және техникалық білім де керек. Мотоциклді көбісі ермек үшін айдайды деген ой бар көп адамда. Бірақ ол спорттың бір түрі, именно осы эндуро деген мотоцикл, тауда жүретін, тректе жүретін, специализированный жерде жүретін. Ол спорттың бір түрі, онымен біз жарыстар ұйымдастырамыз, көп жерде жарыстар ұйымдастырылады, бірақ бізде ол ондай деңгейге әлі жеткен жоқ. Мотоцикл айдау экстремалды спорт түрлерінің негізгісіне айналып үлгерген. Алматылықтар үшін ең кең таралған хоббидің бірі. Ол адамды стресстен құтқарып, жақсы өмір сүруіне көмектесе алады. Тіпті жаттықтырушылардың айтуынша, жарты сағат мотоцикл айдау психологтың 5 қабылдауының орнын баса алады екен. Қаладағы бүкіл проблеманы миға қондырып алып, сол қаладағы нәрсемен жүре берсе, кішкене бізде де енді адреналин алуымыз керек қой. Сондықтан қаланың сыртына шығып, жаңағы бізге келіп мотоцикл айдаса, бүкіл проблема ол сол қалада қалады. Тек адамның ойы сол мотоциклді қалай айдасам, қалай үйренсем деген ой болады. Сол үшін адреналин, ода пайда болады, мұнан үйренсем екен, мұнан көрсем екен, тауға шықсам екен, сонда адреналиндар көп болады. Мотоспорттың қарым-қатынас мәдениетінде де алар орны зор, өйткені бұл әр түрлі қызметтегі адамдардың басын біріктіретін ерекше орын. Олардың барлығы дерлік бұнда проблемадан арылып, жоғары жылдамдықтан адреналин алуға келеді. Күнделікті бізге 10-15 адамда келеді, біз оларды үйретеміз. Ең есімде қалғаны бізге келген джуниор атты әуесқой әнші. Мен басында ойладым, художник екен деп. Я, сізге табиғатқа шығу болады, мына жерде сурет салсаңыз болады деп сөйтіп айттым. Сосын уже осы базамызға келген кезде маған джуниор жүр деп сөйтіп айтты да, сосын ол кісі таудан түсті. Сосын екеуміз сол моментте таныстық. Сол уақыттан бері араласып кеттік. Мотоцикл жүргізуді велосипед тебу білетін кез келген адам үйреніп кетеді. Оның жасы мен жынысы маңызды емес. Бұл сөзімізге 4 жасар Абрам да дәлел бола алады. Мотоспортом занимаюсь где-то третий сезон. Мотоспортпен айналысып келе жатқаныма 3 жылдай уақыт болды. Бірақ негізі мамандығым архитектор, яғни сәулет өнері. Бүгін баламмен бірге осында бірінші рет келдік. Әрине, бұл бала үшін өте қауіпті спорт түрі. Бірақ мұнда бірге уақыт өткізу үшін, бір-бірімізге жақын болу үшін алып келемін.
Себебі қазір балалар ұялы телефоннан көз алмайды ғой. Бұл олқылықтың алдын алу үшін осында келіп жүрміз. Кез келген экстремалды спорт түрі сияқты қос дөңгелекті көлікке отырар алдын қауіпсіздік ережелеріне көңіл бөлу қажет. Жаттықтырушылардың пікірінше мотоцикл айдауды үйренуді алдымен осындай алаңқайлардан бастаған жөн. Мотоцикл алайыншы деп сұрайды, мысалы, мопед алғанның орнына осы эндураға алып кетсеңіз дұрыс болады. Неге десеңіз, бұл жер қауіпсіздік ережелері сақталған. Бұл жерде машиналар жоқ, ондай трафик жоқ біздің жолдағыдай. Күнде енді ДТП болып отыр ғой. Сол үшін осы жерде нағыз үйренетін жер, және де үлкен кісілерге де нағыз стресс шығаратын жер. Қауіпті спорт түрлерін таңдайтын спортшылар негізінен жаңашылдыққа, эмоцияға құмар болып келеді. Бұл тұста адреналин іздеп, өміріңізді қауіпке тігуден аулақ болыңыз. Иә, құрметті көрермен, біз бағдарламамыз ары қарай жалғастырамыз. Дәл осы сюжетте көрген мотоспорты жайында да алдағы уақытта сөз қозғайтын боламыз. Және осы мотоспорттың хас шебері бізде қонақта болады. Мотоспорттың Қазақстан чемпионы қонаққа келеді санаулы уақыттан кейін. Сондықтан өз сауалдарыңызды, сұрақтарыңызды бізге қазірден жіберіп отырыңыздар. Сол қонағымызға сұрақ қойып, сіздердің хат-хабарларыңызды жеткізетін боламыз. Ал енді ары қарай жалғастырсақ, спорт жаңалықтарына келетін болсақ, әсіресе бүгінгі жаңалық кішкене көңілімізді түсіріп тұр. Өйткені қазақстандық бокс шебері Жәнібек Әлімханұлы өзінің екі бірдей титулын қорғайтын, екі бірдей титулының тағдырын шешетін чемпиондық жекпе-жегі өтпей қалды. Иә, әрине өте өкінішті. Енді бұған Жәнібектің салмақ қууға байланысты жекпе-жектен бірнеше күн бұрын ауруханаға жатқызылғаны себеп болғаны. Енді бұл жерде шетелдік бокс әуесқойлары, соның ішінде Андрейдің жанкүйерлері үндемей қалмай көптеген пікірлерін өз ойларымен бөлісіп жатқаны. Иә, естеріңізге сала кетейік, 14-ші шілде күні Жәнібек Әлімханұлы өзінің екі бірдей чемпиондық поясын жаңа зеландиялық Андрей Михайловичке қарсы қорғау керек болған болатын, бірақ салмақ қуу кезінде қиындыққа тап болды. Сол жайында да көптеген спорт жанкүйерлері де жазды. Көбісі енді қазақстандық спортшыға денсаулық тіледі, жақсарып кетуін тіледі. Ал бірақ соның ішінде басым көпшілігі осы Жәнібектің командасының тәжірибесіздігін айтқан болатын. Иә, сонымен қатар Андрейдің кейбір жанкүйерлері Жәнібек Андреймен жекпе-жектен қашып отыр, және де өздерінің жаңағы титулдарын, жеткен жетістіктерін, жалпы бір айтқанда абыройларынан айырылып қалмас үшін қашып отыр деген де пікірлер қалдырған. Иә, негізі көптеген сынға ұшырап қалды ғой осыдан кейін. Бағанағы айтқан команданың дұрыс жұмыс істемеген деп сөгіп жатыр, бірақ көптеген спорт сүйер, осы бокс сүйер көрерменнің айтуы бойынша енді барлығы біледі, жекпе-жек өнерінде салмақ қуу бұрыннан келе жатқан мәселе екенін бәрі біледі. Өте ауыр, сол салмақ қуудың арқасында денсаулығына сәл де бір зауқым келіп, ауруханаға түскен себеп болатын. Енді былай қарасаң, кейбір кісілер асырып жаңағыдай сондай бір пікірлер қалдырып жататын жайттар бар, бірақ десе де сіз бірінші спортшы болып көріңіз, салмақ қуалап көріңіз, қандай қиын екен, оңай емес қой енді былай қарасаң. Дайын болмаса несіне шығады расында да денесін жақсылап шынықтырып, сосын барып жеңіспен оралғаны жақсырақ болады. Иә, Жәнібекке алдағы уақытта тезірек рингке оралуын тілейміз, аман болыңыз дейміз. Және осы салмақ қуу жайында тақырыпты ары қарай қозғасақ, жалпы тіпті Геннадий Головкиннің өзінде негізі диетолог дейді ғой, болмаған емес дейсің ғой, ондай болмаған екен. Тіпті соңғы Канелоға қарсы жекпе-жекте ғана арнайы салмақ қуу үшін диетолог алған екен. Дұрыс айтасың, иә. Қызықты ақпаратпен бөлісіп кішкене көңіліміз түсіп қалғаны бар, десе де көңіл күйімізді түсірмейік. Бұл таңғы эфир сіздерді ояту үшін, бізбен бірге қызықты эфир жүргізу үшін осы жерде екеуміз жұмыс істеп отырмыз дейік. Ал дәл қазір көрерменге ұсынарымыз спорт әлеміне жаңа өзгеріс алып келген автоспорт туралы айтатын боламыз. Сол себепті экраннан алыстамаңыздар.
Автоспорт жайлы фильмдер аз емес. Солардың бірі Ford Ferrari-ге қарсы туындысы. Мұнда шебер көлік жүргізетін нағыз таланттарды көрсетеді. Пилотшылар арасындағы тартысқа толы бәсекені жеткізеді. Фильм автоспортқа деген құмарлықты оятып, ең керемет кедергілерді жеңуге көмектеседі. Рон Ховардтың жарыс фильмі адреналинге тола, өзара қарама-қайшылық пен тартысты көрерменге жеткізе білді. Ал Формула 1 әлемінің ең ұлы чемпиондарының бірі Ники Лауданың жеңіске жетуінің таңғажайып тарихын көрсетті. Авто жарыс жайлы тағы бір атышулы фильм бар. Ол «Гран Туризмо». Компьютер арқылы ойналатын автоспорт шебері Бала Ян өмірінде темір тұлпармен жарысқа шығып бағын сынап көргісі келеді. Сюжеттік желісі сырт көзге керемет фантастикалық болып көрінгенімен шын өмірден негізделген. Тіптен компьютерлік ойынды жасаушылар киберспортты үгіттегендей көрінеді. Бүгін спортты таңдай эфирінде көптеген жылдар бойы жетістікке жету үшін жаттығуын шыңдап келген нағыз чемпионмен танысамыз. Я дәл осы қонағымыз алдағы уақытта бірер минуттан кейін бізбен бірге экран бағдарламаға келеді, сондықтан экраннан алыстамаңыздар. Сұхбат құратын боламыз, сондықтан тағы да айта кетейік, сұрақтарыңыз болса дайындай отырыңыздар. Ал енді NASCAR жайында айтайықшы, ұлттық автомобиль қауымдастығы жайында айтар болсақ. Я, ол жайында мен естуім бар, енді бір білетінім бұтшыт болып соғысып жататындары, кәдімгідей денен түршік келеді. Енді біреу үшін ол күлкілі, әдей жасалған сияқты болып көрінетін шығар, десе де өте қауіпті, қорқынышты бір көрініс деп айтсам болады. Я, осы жайында толығырақ айта кететін болсақ, 1947-48 жылдары Америка Құрама Штаттарында Билл Франс деген азамат осы жарыстың негізін қалайды. Осы отбасы мүшелері қазір көптеген түрлі чемпионаттарды өткізіп келеді. NASCAR-дың ең үлкен 3 сериясы бар, ал жарыстар ақыштан тыс жерлерде Мексикада, Канадада, Еуропада және Бразилияда ұйымдастырылып тұрады. Я, осы спорт түрін ұнататын бір саясаткер бар еді, ол кім еді, Қуаныш? Оны қазір алдағы уақытта айтатын боламыз. Жалпы осы спортқа келетін болсақ, бұл да бір ерекше әрі қауіпті спорт түрі, мінекей экранда қарап отқандарыңыздай үлкен соғылды. Міне, осымен қауіпті ғой. Қарыс жанып та жатыр. Енді ішіндегі адамның аман есен қалуы, мен ойлаймын, барлық техникаға байланысты. Иә, енді барлық нелер жасалған шар деймін да, жаңағы қауіпсіздік шаралары, иә. Бірақ десе де жанып жатыр, соғылып жатыр, төңкеріліп жатыр. Аман қалуы, енді білмеймін, бұл спорт түріне мен ойлаймын, бір мықтылар ғана өз-өзіне сенімді, немесе артында ештеңесі жоқ адамдар ғана баратын сияқты ештеңеге қорықпайды. Иә, бағана енді айтқандай, осы айтып жатырмыз ғой, фильмдер түсіріліп жатыр деп, осы спорт түрінен өте белгілі атақты бір мультфильмде бар, «Тачки» деп аталады. Көліктер деп аталады. Иә. Өте қызықты әрине. Осы бұл спорт жайында шынында бала кезімізде осы «Тачки» мультфильм арқылы білген болатынбыз. Негізі жалпы осы көліктер жайында, автоспорт жайында көптеген шынайы оқиғаға байланысты түсірілген фильмдер өте көп, оны алдағы уақытта айта қоямыз. Жаңағы менің сұрағыма жауап берсең, осы спорт түрін енді ұнататын бір саясаткер бар дедім, ол кім екен? Я, ол Люксембургтың ұлы герцогы Анри. Сол жайында толығырақ айта кетер болсақ, сырт келбетімен қатар жоғары әскери атақтарымен де мақтана алатын адам. Ол көп жылдан бері Қатарынан Халқаралық Олимпиада комитетінің мүшесі және жастарға көмектесетін Mentor International ұйымының құрметті мүшесі. Я, Люксембург билеушісі бала кезінен жүгірумен жүзуді ұнататын және де автоспортты жақсы көреді. Ал қазір 69 жаста, соған қарамастан үнемі физикалық белсенділікті арттырып, салауатты өмір салтын сақтауға тырысады екен. Спорт залда бірнеше сағаттық жаттығулардан басқа герцог тау шаңғысы, су шаңғысы, теннис және яхтамен серуендеуді ұнатады. Я, айтпақша айта кетейік, оның балалары, яғни 4 ұлы мен қызы Александрада да дәл осы спорт түрлерін жақсы көреді екен.
мінеке суретте де көрсетіліп тұр. Соған қарағанда бала шағасы әкесінің жаңағы жұмысын сүйіп қарай мекен, ізін жалғастырғысы келген бекен. Енді білмедім, қыздар үшін өте-өте қауіпті. Жалпы байқау отырғаным, бағанадан бері осы автоспорт жайында комментатор дейді ғой. Yeah. Жақсы жасайды екенсің. Болашақта сені бір шақырып қалатын сияқты қазақша Формула 1 жарысының комментатор ретінде. Аумин, сол күнге жетейікші. Міндетті түрде. Мені шақырып өзі, бірге жүргізейік. Жақсы. Оған десен, көлік айдауды жақсылап үйрен, жақсы ма? Жоқ, көлік айдауды үйрен дейді, жүргіземін. Жүргізе аласың, жоқ, зымырақ деймін де, сабырлы емес. Мен сабырлы жүргізгенді жаным жақсы. Бұл жерде сабырлы болмайды. Жылдамдықты ұнатпаймын. Бұл жерде сабырлы болмайды. Бұл жерде тек қана зуылдап жылдамдық қажет болады. Жақсы, екеміз тағы да осы жерде бүйтіп шайқасып қалмай тұрғанда, иә, бәсекелеспей тұрғанда спорттық жаңалықтарға кезек берейік. Экраннан алыстамаңыздар. Меркі тауы альпинистердің назарында. Қысқы ойындарға дайындық басталды. Садақшылар сайысуға әзір. Жамбыл облысы Меркі ауданындағы тауларға арнайы экспедиция ұйымдастырылды. Бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері мен аудан әкімдігі қызметкерлерінен жасақталған топ бірнеше күн бойы Меркі тауының ұшар басына көтеріліп, тұмса табиғатпен тілдесіп, тарихи мекендерді аралады. Бұл саяхаттың мақсаты Меркі ауданының туристік әлеуетін насихаттау. Байқасаңыздар, соңғы 2 жылда осы Меркі тауының өзінде де қызметкерлердің қызметін көрсетуі қасымызда. Яғни бұл өзіміздің дәстүрлі қазақ үйімізде жасақталған, өзіміздің дәстүрлі жасақталған қазақ үйден келіп демалып, тиісті туристік қызмет қабылдауға мүмкіндік жасатады. Түркілердің ежелгі қонысы болған Меркі тауының таңғажайып табиғаты шетелдік туристерді ғана емес, құзға өрмелеу спортшылары мен альпинистерді де қызықтырып отыр. Оның үстіне бұл аумақтағы құз, құлама жоталар альпинизмнің барлық талаптарына сай келеді. Осыған орай алдағы күндері тарихи тереңнен сыр шертетін шыңдарды бағындыру үшін альпинистер киелі мекенге ат басын тірейді. 20 шың бар. Бұл жерде біздің былтыр өткіздік, биыл да фестиваль өткіздік, альпинистердің фестивалі өткізді. Сонымен биыл жоспар бойынша республикалық альпинистердің жарысы өтеді осы метрде. Бұның ерекшелігі неде 20-шының? Енді ол кісілердің альпинист мамандарының өздерін айтып отырғаны, енді олардың тілімен айтқанда бұл шыңдар бірінші категориядан 5+B деген категорияға дейін. Яғни мәсті спортаға дейін, ата бұл жерде немені өткілі болады. Разрядтарын ата алуға болады. Меркі тауларын қызыл кітапқа енген қар барысы мен үнді жайрасы сияқты аң құстар мекен етуде. Қору және күзету жұмыстарының нәтижесінде олардың саны артқан. Мұндай тұмса табиғаттың мұртын бұзбай сақтау үшін Меркі тау аумағында мемлекеттік ұлттық табиғи парк құру идеясын жүзеге асыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Елімізде жыл сайын қарқынды дамып, көпшіліктің сұранысын тудырып келе жатқан спорт түрі садақ ату. Аталған спорт түрінен біздің спортшыларда кейінгі жылдары жақсы нәтиже көрсетіп жүр. Соңғы Токио олимпиадасынан кейін отандастарымыз Азия кубогы, Азия чемпионаты, әлем кубоктарында бірнеше рет жүлдегер санатынан көрінді. Ал бұл спорт түрінде төрешілердің атқаратын рөлі орасан зор. Сол себепті еліміздегі садақ ату спортынан халықаралық дәрежедегі төреші Ая Айтбайды сөзге тартқан едік. Садақ атуда өте ерекше спорт, себебі спортшылар өздері белгілейді садақтың тиген нысанға тиген орнын. Сол жерде жанына тиген қара сызығы бар. Егер сол сызыға тиіп тұрса, сол кезде жанынан қарап біз төрешілер көмектесеміз. Және топтық ойында болған кезде осы жерде көптеген сызықтар бар. Сол сызықтарды дұрыс өтуін қадағалаймыз. Ая өзі де спорт түрімен айналысқан. Қазір халықаралық дәрежедегі төреші. Мұндай атақ Аядан басқа елімізді гүлі Орта Азиядағы бірде-бір маманда жоқ. Алғаш рет ішкі біріншіліктерде бас хатшы қызметін атқарған Ая түрлі сынақтардан өту арқылы әлемдік жарыстарда қызмет ететін төреші атанып отыр. Ең басында семинарға келеміз. Семинар негізі 2 күн өтеді. Кейін семинар соңғы күндерінде практикаға байланысты өзіңді осы алаңда қалай шапшан шешім қабылдайтыны, соны басқа тәжірибелі үлкен кісілер, үлкен төрешілер соны өздеріне жазып алады. Кейін тест тапсырамыз. Жауаптарын өздеріміз ағылшын тілінде әрине жазып тапсырамыз.
Қазір аядан басқа ішкі біріншілікте 50-ге жуық маман қазылық етеді. Олар төрешіліктен бөлек бапкерлік жұмыстарды да қоса атқарады. Ал ая болса, даулы мәселелерді өз тәжірибесімен бөліседі. Даулы мәселелер болған кезде біз Қазақстанда осы бапкерлермен, бүкіл төрешілік құраммен жиналып, бұл мәселені талқылаймыз. Өкінішке қарай, Ая алдағы Париж олимпиадасына төреші ретінде қатыса алмайды. Дегенмен, одан кейінгі 4 жылдықтың басты додасына баруды мақсат етіп отыр. Ал Париж төрінде садақ ату спортынан ел намысын Ильфат Абдуллин, Дәулеткелді Жаңбырбай, Александр Ерёменко қорғайды. Жаз мезгілі басталып, ортасына таяған бетте қысқы спорт түрлері өкілдері жаңа маусымға қарқынды дайындықты бастайды. Осы дәстүрден жаңылмай мәнерлеп сырғанаушылар келер жылға әзірлікті бастап кетті. Бүгінде елордада мәнерлеп сырғанаудан әлемнің аңыз бапкерлерінің бірі Алексей Мишин қазақстандық және шетелдік спортшылар үшін оқу-жаттығу жиынын өткізіп жатыр. Ресейлік маман бастаған бапкерлер құрамы жасөспірім мәнерлеп сырғанаушылардың шеберліктерін шыңдап, түрлі элементтерді орындауға үйретуде. Оқу-жаттығу жиыны жаттықтырушылар қатарында Алексей Мишиннің шәкірті 2020 жылғы Еуропа чемпионы София Самодурова да бар. Ол спортшылардың қысқы және еркін бағдарламаларын күрделендіру жұмыстарымен айналысып жатыр. Спортшылар тек мұз айдынында ғана емес, сондай-ақ залда жалпы дене жаттығу дайындығынан өтуде. Жаңа маусымға дайындық дәстүрлі форматта өтіп жатыр. Алдымен спортшылар денесін қыздырады, артынша мұз айдында жоспарлы жаттығуымызды өткіземіз. Одан кейін тағы да залда жиналып, созылу және өзге де арнайы жаттығуларды орындайды. Сонымен қатар Астанадағы оқу-жаттығу жиындары аясында Алексей Мишин қазақстандық бапкерлерге арнап семинар өткізді. Қазақстандық бапкерлер мұз айдынында және жаттығу залында білімдерін шыңдады. Олар жаттығу процесін жетілдіру, элементтерді дұрыс орындау туралы білім алып, жаңа маусым алдында біліктіліктерін шыңдады. Алексей Мишиннің әдіснамасы бөлек. Семинарда мәнерлеп сырғанаудағы негізгі ақпараттар берілді. Себебі бастапқы кезеңде балаларға қол мен иықты дұрыс қоюды үйрету аса маңызды. Жаттығу залында алған теориямызды мұз айдынында бекіттік. Бапкер ретінде өзімізді дамытуды әрі қарай жалғастыра түсуіміз керек. Себебі мәнерлеп сырғанау дамып жатыр. Мәнерлеп сырғанаудан жаңа маусым алдында елордада өтіп жатқан оқу-жаттығу жиындары 18 шілдеге дейін жалғасады. Құрметті көрермен, назарларыңызда спортты таңда бағдарламасы және біздің студиямызға алғашқы қонағымызда келіп жайғасты ол мотоспортшы Қазақстанның бірнеше дүркін чемпионы Дмитрий Прискоко. Прискоко. Да. Қош келдіңіз. Қайырлы таң, доброе утро. Доброе утро. Как утреннее настроение? Отличное утреннее настроение четверга. Угу. Спасибо, что пригласили. Вам огромное спасибо, что вы пришли к нам. Мы вас так очень долго ждали. Именно сегодня мы говорим про автоспорт. Мотоспорт. Про автоспорт и мотоспорт. Сразу так. Хочу перейти к вопросам. Очень интересно, как вообще пришли к этому виду спорта? Да, именно почему мотоспорт? Как начался для вас? Ну, это было давно, и все начиналось сначала с автоспорта. И все, что интересовало, это там быстрые какие-то автомобили с детства, это все хотелось попробовать. И когда уже на автомобиле достигаешь каких-то скоростей быстрых, и ты думаешь, что тебе хорошо, тут появляется мотоцикл. И когда ты на мотоцикле это все пробуешь, а там совсем другие скорости, и тогда ты получаешь другой адреналин, и просто это ощущение несравнимое, которое получаешь за рулем автомобиля. На мотоцикле это, наверное, если все ощущения умножить на 20 раз. Ну, конечно. И поэтому для меня стало больше интересно мотоспорт. Ну, вот вас... А самую большую скорость на мотоспорте? Рекорд ваш, личный рекорд. Ну, мой личный рекорд где-то, наверное, больше 300, около 320 километров в час. Это меня приглашали на соревнования. В этом году я ездил. Лиман, есть такие соревнования, это гонки 24-часовые. И вот я ездил туда для того, чтобы пройти, так скажем, тесты и посмотреть. Вот. Но я не могу сказать, что я там был самый быстрый. 320 км в час — это не предел. На сегодняшний день на соревнованиях люди, которые пилоты, которые ездят на мотоцикле, это примерно, по-моему, в этом году поставили новый рекорд — 365 км в час на
прямой примерно в 1,2 километра, что ли. Он успевает человек разогнаться до такой скорости, еще остановиться и повернуть туда, куда ему нужно. Ну, еще вопрос, вот о чем думает пилот в это время? Ну, максимальном скорости. Успевайте что-то думать вообще? Думать что-то, почувствовать. Наверное, нет, ну... Там думать, наверное, не успеваешь. Это все происходит. Ты когда тренируешься, ты тренируешь свои инстинкты. А когда ты уже находишься в гонке, то там уже ты едешь, и у тебя нет мыслей думать, ты все делаешь, чтобы быстрее поехать, быстрее остановиться. Пилот сосредоточен на треке, сосредоточен на своих так, соперниках, так скажем. И поэтому ну, все время это происходит. Там быстро нужно быть во внимании, сосредоточенным. Ну, наверное, как-то так. Дмитрий, смотрите, и нашим вот зрителям очень интересно, и также и мне. Вот многие говорят, автоспорт — это типа не спорт, потому что как боксеры, как футболисты, они так не тренируются. Вот сейчас вы говорите техника, также вы готовитесь и так далее. Что вообще, что вы делаете, как вы тренируетесь? Через, скажем, киберспорт или как там правильно? Ну, я не знаю. Я хочу сказать так, что вот самое маленькое поколение, вот наши дети, да, их классно обучать и тренировать через гиперспорт, имеется в виду через компьютеры, через симуляторы. Почему? Потому что они там себя пробуют и понимают, это интересно или нет. А когда ребенок, и потом его там пересаживаешь за автомобиль, уже это там... Это совсем другое. Нет, ну у него-то уже инстинкты есть, где как проворачивать, где как рулить. Это как, вот сейчас есть классный такой, как он называется, для детей, для совсем маленьких, велобег. Велобег. Он такой маленький, без педалей, просто ребенок отталкивается ногами, при этом он уже развивает равновесие. Потом ему добавляют туда педали, которые он крутит, но равновесие он уже держит. Также и здесь, что маленький ребенок тренируется, там, ставит симулятор, рули покупают для дома, там, играть в PlayStation, еще что-то. И уже когда ребенок у него получается, его садишь за руль, и прекрасный результат. У меня сын, допустим, он с 7 лет уже ездит сам на автомобиле, выходит. Вот, да, я думаю, что сейчас уже много, даже в Инстаграме я смотрю, есть дети, которые там с 4-5 лет уже ездят на крутых машинах, но это родители, которые уделяют им время, и родители, которым это интересно, и ну, для детей это так происходит. Ну, как думаю. Говорится, яблоко яблони далеко. И вот сейчас, знаете, я вспомнила, на реальных событиях снимали фильм. Скажи мне, вот через компьютер... Гран-туризма. Гран-туризма. Смотрели фильм? Да, я слышал, но я по-моему, не смотрел. А киберспорте тоже? Да, я помню, что там брали главный герой, который тренировался. Да, со всех стран, скажем так, собирают киберспортсменов, спортсменов, потом дальше, и сажают их за руль. Да. И тогда их эмоции, реально, они там показали, это совсем другое. Так что советуем ощущения. Вам. Это, наверное, как в жизни. Когда ты приходишь учиться там, в институт, а потом после института приходишь на работу, и тебе говорят, тут не так. Да. Тут работа немного по-другому. Да. Так же и там, киберспорт. Спорт, конечно, он очень интересен. Примерная схема одинаковая, но само управление имеет все равно какие-то, ну, так скажем, да, есть небольшие отличия, тонкости какие-то, и они уже приходят с навыками. Это нужно брать, ездить, тренироваться, понимать, немаловажно там на треке, когда ты ездишь, понимать траектории, ну и, естественно, на это тратить деньги, время. И если это тебе интересно, у тебя есть возможность, и от этого получаешь удовольствие тоже большое. Конечно. Құрметті көрермендер, дәл осы әңгімемізді біз әрмен қарай келесі қонағымызбен жалғастыратын боламыз. Себебі дәл осы айтып жатқан әңгімемізге байланысты келетін мейманыңыз болады. А сейчас у нас есть видео. Давайте посмотрим вместе. Да. Интересное видео. Кажется, очень интересное. Покажите нам, пожалуйста. Ну, вопрос.
вопрос, это где, когда, и это соревнование? Это что за старт, да? Ну, там было видео, которое было снято, это было, по-моему, одно из первых, было в Испании. Это одна из тренировок, которая происходила в Европе. Так получилось, что я попал на тренировку, и вот там был тренер, с которым я познакомился, и меня тренировал. Ну, я там, так получилось, что совместил приятное с полезным, поехал отдохнуть, и при этом мой тренер очутился там. И вот получилось, что мы и потренировались, и хорошо провели время. А остальное, это, остальное видео, это было, ну, как раз вот «Сокол», автодром «Сокол», который построили уже здесь, недалеко от Алматы. Да, и... я там была, но что-то для меня, знаете, не хватило времени. Слишком мне короткий. Трасса, да, слишком короткая, что ли, что-то не поняла. Так быстро приехала, и без всяких, я думала, будет трудно сейчас, попотеем конкретно, а тут нет, я быстро так приехала, не знаю. И вот как раз во время перерыва мы с вами разговаривали по поводу трассы, да? Строится трасса до сих пор. Сто лет. Это вот где «Сокол», да? Да, смотрите, там ситуация какая. Там построили трек. Первое, что построили, это картинговый трек. Картинговый трек был построен давно, я думаю, что около 10 лет назад. И он был построен, по-моему, он даже входит в десятку лучших картинговых треков в мире. В мире? Да, даже так. Ну, насколько я знаю. И там все сделано очень профессионально, очень хороший трек, достаточно длинный, для картинга это прям оптимально. Там очень много поворотов, а повороты это те места, где мы отрабатываем свои навыки, траектории и все остальное. Ну, прикольно. Теперь, Дмитрий, давайте расскажем о ваших достижениях. Ну, какие достижения у вас? Ну, самые эмоциональные. Ох, вот. Давайте сейчас победа ваша. Все, что связано с автомотоспортом, это начинается давно. Самое первое такое, наверное, достижение, это был первый, я даже не вспомню в каком, или в 2007 году были первые соревнования, которые проходили, по-моему, Drag Racing. Тогда еще не было никаких площадок, это все проходило на улицах нашего города. Перекрывали улицы, я помню, что один из первых, это вообще, я не, по-моему, Сатпаева, что ли, перекрывали где-то в той стороне. Это ближе. В каких годах было? Это было очень давно. И вот первый, который был официальный чемпионат драгрейсинга в Казахстане, я занял первое место в своем классе. Там, я не помню, по-моему, третий или четвертый класс был, но это не самые быстрые автомобили, но достаточно на те времена это были быстрые автомобили. Это вот такой самый запоминающийся, потому что это был самый первый мой там трофей, который я получил. А здесь, в Казахстане, ну, я достаточно давно занимаюсь мотоспортом. Это примерно с 2009, с 2008-2009 год, когда я вот приобрел себе мотоцикл, и мне стало интересно. И дошло до того, что вот говорят же, что наше там желание, это потом, мы, о чем мы думаем, потом то и происходит. Дошло до того, что я был там фанатом и поклонником самых там топовых соревнований MotoGP в мире. И так получилось, что я попал на эти соревнования, был там несколько раз, был в самых топовых командах. Общался с самыми топовыми гонщиками на тот момент. Это вот был Валентино Росси, тогда он еще был в MotoGP. Сейчас он уже ездит на автомобилях, но для того, чтобы ездить в MotoGP, нужна физическая подготовка очень серьезная. Но он уже там, ну, у него уже возраст, так скажем. И с этими командами встречался, смотрел, как это все происходит. Но там, конечно, это все мировой уровень, все очень круто. Ты приходишь, это смотришь, у тебя от одного вида уже адреналин. Да. Ну да, и конечно. Ты просто получаешь массу удовольствия от происходящего вокруг. Круто. Теперь... Хотим так, посчитать самый... ваши карманы. Интересный вопрос. Да. Вообще, мотоспорт, я думаю, это один из самых дорогих спортвидов, да? Вид спорта. Но скажите просто, пожалуйста, ваш мото сколько стоит? На самом деле... Сколько их? Смотрите. Экипировка сколько стоит? Да. В Казахстане, на самом деле, на сегодняшний день, чтобы управлять мотоциклом, тренироваться...
Не могу сказать, что это прям очень дорого стоит, но немало. Угу. Так скажем, если ты выезжаешь на тренировку, то обязательно это, наверное, за день уходит, ну, в Казахстане. Сейчас я назову немножко цифры, которые связаны с Европой, вот когда я ездил на Лиман. Это комплект покрышек. Он может в жаркую погоду буквально за день весь, ну, использоваться, так скажем. Это примерно около 500 евро. Примерно получается комплект резины. Также расход топлива, также если где-то, ну, тренировка происходит, ты упал. Опять же, нужно быстренько восстановить мотоцикл. Ну, достаточно небольшой. Да, ну, и себя быстро не восстанавливается. Кстати, да, вот то, что связано с экипировкой, у нас очень странно устроено. У меня был магазин, я открывал здесь специальный вот как раз итальянской одежды, который был и есть на сегодняшний день топ по экипировке в мире для мотогонщиков. И у нас очень странно люди, они садятся на мотоцикл, падают, и потом приходят ободранные еще какие-то покупать себе экипировку. Хотя это нужно... Сначала падают, да, потом да. покупают. Вот, ну, так оно устроено почему-то, да. Ну, статистика показывает. А да. люди должны, когда ты учишься мотоцикл, это, ну, достаточно... Сразу с экипировкой, да? Да, ответственное такое. Конечно. Ты, да. ты за рулем там, два колеса, и ну, на автомобиле ты там... сидишь более-менее комфортно. Да, конечно, да. И здесь получается, что ты на двух колесах должен себя очень хорошо экипировать в том плане, что ты должен безопасно это делать. Конечно, сейчас. Құрметті көрермендер, қазір Дмитрийдің айтқан сөзінен кейін сонда қомақты ақша қажет ететін спорт түрі екен, немесе жаңа киімдері жалпы қымбат екен біле тұра, сіздер айнып қалып жүрмеңіздер. Мотоспортпен айналысудан. Әрине, бірақ сіздерге қазір керемет көңіл күйіңізді көтеретін мотивациялық сюжет ұсынымыз келіп отыр, сол себепті экраннан алыстамаңыздар. Я Рузукулов Фархат, занимаюсь дзюдо. Менің аты жөнім Фархат Рузукулов. Дзюдо күресімен айналысамын. Қазақстанның ұлттық құрамасының қатарында болдым. 12 жасымнан бастап айналыстым. Әкем ұйытқы болды. Спорт интернатында тәлім алдым. Алғаш рет жас өспірімдер арасында Азия ойындарының жүлдегері, бірнеше дүркін Қазақстан чемпионы және халықаралық дәрежедегі спорт шеберімін. 2014 жылда спорттық мансабымда өзгерістер орын алды. Жарақат алдым, бірақ бозгілемді тастамадым. Қазір спорт шеберлері арасындағы додаларда бой көрсетемін. Ағымдағы жылдың қазан айында Американың Лос-Анджелес қаласында өтетін әлем чемпионатына қатысамын. Шәкірттеріме бұл үлкен мотивация деп ойлаймын. Возраст у меня здесь 5 лет. Бүгінде мен 5 жастан бастап 40 жасқа дейінгі спортшыларды жаттықтырамын. Олардың саны 150-ден астам. Отандық және халықаралық жарыстарға қатысып жүр. Мысалы, шәкіртім Алихан Айтқазы әлемдік чемпионаттарда күреседі. Қазір Азия чемпионатына дайындалып жатыр. Я женат, у меня есть дочка 7 лет. Отбасылымын, бір қызым бар. Ол да спортпен айналысқанды жақсы көреді. Өзім жаттықтырамын. Гимнастикаға да бейімі бар. Отбасында екі ағайындымыз, үлкен әпкем бар. Қазір ата-анаммен бірге тұрамын. Олар зейнет жасында. Сенесіздер ма, бүгінге дейін менің өмірім спортқа тәуелді. Помимо спорта, есть у меня активный отдых, это как бы моё хобби. Спорттан бөлек аңшылыққа шығамын. Балық аулағанды ұнатамын. Физикалық және моральдық тұрғыда демаласың. Белсенді демалыс менің хоббиім. Шаршыған кезде жылдам қалыпқа келуге көмектеседі. Футбол қызықтырады. Әуесқой лигасында өнер көрсетемін. Жалпы спортсыз өмірімді елестете алмаймын. Бала күнімнен бері қатаң тәртіпке бағынып келемін. Менің әкем бокстан жаттықтырушы болған. Бала күнімде ең бірінші мотиваторым әкем болды. Өз елімнің абыройын асқақтату маған қызық болатын. Үнемі жеңіс дәмін сезінгім келді. Менің бір ғана орындалмаған арманым бар, олимпиада шыңын бағындыру ет. Бірақ еңсемді түсірмеймін, өйткені шәкірттеріме үміт артамын. Арасынан ел мақтанышы шығады деген толық сенімім бар. Самый
первый турнир там был, наверное, был. Ең бірінші күрделі әрі жауапты турнир Ливан елінің Бейрут қаласында өткен жастар арасындағы Азия чемпионаты. Ол жерде мен финалға шығу жолында Иран балуанына есе жіберіп қойдым. Ал үшінші орынға талас кезінде Кувейтті жығып, қоладан алқа тақтым. Бұл менің спортшы ретіндегі ең алғашқы жетістігім. Сол кездегі сезімімді сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Жеңіске деген ұмтылыс пайда болды. Ал өткен жылы Абу-Даби қаласында спорт шеберлері арасында ұйымдастырылған әлем чемпионатында да үшінші орынды қанағат тұттым. Зрителям канала хочу сказать, что занимались спортом. Спорт это... Қымбатты көрермен, спортпен айналыс. Ол салауатты өмірдің және денсаулықтың кепілі. Спорт сізді жігерлендіреді. Аман болыңыздар. Все будет хорошо. Я құрметті көрермен, біз арарай жалғастырамыз. Қонақта бізде бүгін Дмитрий Прискоко. Да. Тогда қош келіңіз. Дальше давайте продолжим наш разговор. Следующий вопрос такой. Вот, мотоспорт, автоспорт, Формула-1 в будущем. Может ли присоединяться к играм, Олимпийским играм? Есть такая возможность? Я не знаю, может быть, возможность. Да, может быть, возможность она такая и есть, но я так понял, эти виды спорта, они в Олимпиаду как бы, ну и не стараются, по-моему, попасть. Это вот на сегодняшний день, да, самый популярный вид спорта считается Формула-1. Потому что очень много, ну, не вид, футбол, понятно, что это самый популярный, наверное, вид спорта, но в мире авто и мото Формула-1 считается самым популярным видом. И вот MotoGP, все, что связано с мото, оно постепенно начинает набирать обороты и, по крайней мере, догоняет уже по просмотрам, по интересу Формулу-1. На сегодняшний день Формулу-1 задушили всякими моментами, связанными с экологией, с интересами там какими-то. Ну, и смотреть не очень стало интересно. Мало обгонов, мало каких-то инцидентов происходит на трассе. А в MotoGP это смотришь, каждую минуту происходят какие-то обгоны, падения. Ну, очень зрелищно и очень большие скорости. Ну, это смотреть... Я собираюсь, каждые выходные мы с ребятами собираемся. Но не каждые выходные, а именно когда проходят этапы, собираемся, это все смотрим, болеем каждый там за своего какого-то кумира. И ну, так это происходит у нас. Хорошо, давайте, скажите, где мы вас можем увидеть в будущем? Ваши выступления. Будет ли? Мы знаем, что вы сейчас тренируете молодых ребят. В целом, что можете рассказать того, чего мы не знаем? В целом, я достаточно давно уже тренирую ребят, опять же, там на СТК «Сокол». Почему? Потому что там отдельная, специально отведенная площадка. Да, там есть безопасно, возможности сейчас. Да, и поэтому я иногда провожу тренировки там. Ну, мы вообще ждем очень, когда начнет уже функционировать СТК «Сокол», потому что большие надежды на все-таки хороший и большой шаг в развитии как мотоспорта, так и автоспорта. Желающих и ну, люди, у которых есть возможность этим заниматься, достаточно много, но место, где должно это все происходить, потому что самое главное во всех, наверное, видах спорта – это безопасность, место, где должно это происходить, оно должно быть нормально, правильно построено. Конечно. И на сегодняшний день, я думаю, что в ближайшее время уже завершится стройка. И очень мы надеемся, 10 лет ждем, можем еще подождать чуть-чуть. Спасибо вам большое за уделенное нам время. Да. Думаю, очень хорошая беседа была. Очень интересная, на самом деле. Я аж задумываюсь сейчас начать. Да? Приходите. Я обращусь к вам, можно, да? Договорились. Отлично, потому что я люблю этот вид спорта. Тем более после нашего разговора. Ал, Дальгазыр. Афиша Айдара. Кімге жанкер боламыз? Жүйткіген көліктердің жарысын көргіңіз келеме? Ендеше Алматы облысы Қонаев қаласында өтетін Central Asia Drift шоуына барыңыздар. Автоспортқа құмар жандар өз ара сайысқа түспек. Шара шілденің 24-ті мен 27-сі аралығында өтеді.
жылдамдық үшін жоғары технологиялық құрылғыларды қажет етпейтіндер үшін. Шымбұлақ Motion Resort аумағында кедергілер арқылы сайыс өтеді. 27 шілде Алматы Шымбұлақ тау курорттық аймағында кездескенше. Ал құрметті көрермен және де қуаныш, бүгінгі біздің бағдарламамыз жалпы тақырып өте қызық болып жатыр, иә? Келген қонағымызбен де тілімізді деген қайырып тұрып, сындырып тұрып, барынша білгіміз келген сұрақтарды және де сіздердің жолдаған сұрақтарыңызды қойып үлгердік деген ойдамыз. Сіздерге түсіндіре алдық деген жеткізе алдық, сіздердің сұрақтарыңызға жауап деген сияқты өте қуаныштымыз. Әрине, алдағы уақытта тағы да келетін мықты-мықты біздің қонағымыз бар. Сол себеп сұрақтарыңызды дайындай отырыңыздар. Белсендірек болыңыздар, құрметті көрермен. Бүгінгі тақырыбымыз автоспорт, мотоспорт жайында. Yeah. Өздеріңіздің ойларыңызды автоспорт жарыстарын көресіздер ме, немесе мотоспорт, MotoGP деп жатырмыз, формула 1 жарысы жайында не білесіздер, немесе өздеріңіздің жақсы көретін көліктеріңіз, спорт yeah. көліктеріңіз болса, yeah. соның суреттерін, видеоларын жіберсеңіздер болады. Ал біз өз кезегімізде сіздердің хат-хабарларыңызды жауап беріп, оқып беріп, суреттеріңізді, видеоларыңызды, қызықтыларын көрсетуге уәде береміз. Иә, yeah, құрметті көрермен, біз тек қана бір сағатымыз аяқталды, алда әлі екінші сағатымыз бар. Сол себепті қазір кішкене ғана үзіліске, жарнамаға кезек берейік. Кезек береміз, иә, yeah, кейін қайта ораламыз. Қатарымызға жаңадан қосылған көрермендерімізге қайырлы таң дейміз. Қазспорт арнасында назарларыңызда спортты таңда бағдарламасы. Иә, yeah, армысыздар, ағайын дейікші, жаңадан ұйқысынан оянып, бізбен қосылып отқан жандар болса, қайырлы таң дейміз. Эфирде спортты таңда бағдарламасы және оның жүргізушілері мен Айгерім Қалмұратова, әріптесім Қуаныш Құдайберген. Бүгінгі бағдарламада бүгін ең бай көлік жүргізушілері, автоспорт шеберлері жайында сөз қозғаймыз және жылдамдықты өз ырқына бағындырған аруларымыз жайында сөз қозғаймыз. Авто жарыстар жайында да сөз қозғайтын боламыз. Иә, бүгінгі тақырып ерекше болып жатыр. Сол себепті Қазспорт арнасынан алыстамаңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Себебі ең қымбат марка көліктерін және де мықты жаңағы жарыстар жайында, шабандоздары жайында, ақшасы жайында болсын, барлығын өсегетіп айтатын боламыз. Yeah. Сол себепті бізбен бірге болыңыздар. Иә, yeah, қазіргі таңда біздің Қазақстанда да, біздің елімізде де әрбір көптеген өңірлерде осы авторалли жарыстары бойынша көптеген жарыстар ұйымдастырылып жатыр. Иә, yeah, жаңа да бізге келіп кеткен бірінші сағатымызда болған қонағымыз Дмитрий де айтып кеткен, Соколда көптеген жарыстар да болады және де дайындаймыз жас жаңағы мотоспортшылар yeah. дейміз ба? Иә, yeah, соларды. Сол себепті керемет әңгіме қозғадық, сол жайында да қозғайтын әңгіме бүгінгі екінші сағатымызда келетін қонағымыз болады. Сол кісімен де сұхбаттасатын боламыз. Сұрақтарыңыз болса, әрине дайындап, иә, бізге жаза отырыңыздар, жауаптарын міндетті түрде аласыздар. Ал енді өз біздің елімізде өткен авторалли жарысы жайында айта кетейікші. Осы жақын жылдарда Маңғыстау облысында осы автораллидан 6 күндік жарыс әлем біріншілігі ұйымдастырылған болатын. Сол жайында толығырақ айта кететін болсақ, автошабандоздар 6 күн бойы Маңғыстау өлкесінде тас пен құм, соры мен жолсыз даладағы сайыста өз бағын сынады. Ралли Қазақстан додасына Бельгия, Бразилия, Германия, Катар, Испания, Италия, Нидерланды, Португалия, Ресей, Сауд Арабиясы секілді 17 елден барлығы 28 экипаж қатысқан. Экипаждары Т1 жақсартылған сериялық автомобильдер, Т2 сериялық модельдерден аз айырмашылығы бар жеңіл автомобильдер, Т3 жеңілдетілген автомобильдермен бақ сынады. Үйістіп, темір тұлпар тізгіндегі шабандоздар артында шиыр-шиыр ізбен шұбалаған шаң қалдырған жарыс болды. Иә, yeah. yeah, бұл шарада ең атақты әлемге танымал автошабандоз да өнер көрсетті, бой көрсетті. Насер Салех Әл-Әттия. Иә, yeah, тамаша. Бірінші сағатымызда бұл жайында. Иә, yeah, бұл жайында толығырақ ақпарат беріп кеткен болатынбыз. Жалпы маған өте қызық. Негізі жаңа айтып жатырмыз ғой, қауіпті, yeah. құлайсың, жарақаты бар, жанып кететіні бар, басқасы бар. Десе де өте-өте қызық
қызық спорт түрі екен, е? Я өте қызық, өйткені көргеннің өзінде де адреналиннің бойында жүгіріп тұрады. Жай қарағанның өзінде. Енді мен ойлайым, қатыссаң адреналин мүлде бөлік болатын сияқты. Егер шын автошабандоз болсаң. Сондықтан құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейік, бүгінгі тақырып автоспорт жайында болып жатыр. Белсендірек болыңыздар. Көрерменіміз, көрермендеріміз не деп жатыр екен, соған да бір сәл көңіл бөлсек. Бізде келген хаттарымыз бар, соны айта кетсек. Қазір бізге айтса, көрермендеріміз не деп жатыр? Көрермендеріміз не деп жатыр? Айта қойыңыздар. Қазір біз ашып алайық WhatsApp-ты. Келіп жатқан хат өте көп екен. Оқып үлгермей жатырмыз. Енді біздегі келіп жеткен WhatsApp-ты хабарлады оқып жіберсек, бізде Мадияр есімді жігіт жазып жатыр екен. Бізде Алматы-Астана тас жолында өтетін үнемі автожарыстарды барып тамашалап тұрамын дейді. Мадияр, егер сол автожарыстарды барып тамашалаған кездегі видеоларыңыз болса, бізге жіберіп қойсаңыз, біз қазір дәл қазір тікелей эфирде сол видеоларды көрсетсек, өте жақсы болатын еді. Сондықтан сізден кері байланыс күтеміз, бізге міндетті түрде видео суреттер жіберіп қойыңыз. Сонымен қатар аэропорт жақта да әдейі жол жасалған екен. Арнайы автожарыстарға, арнайы. Сол жайында да жазып отыр екен, көрермендеріміз біліп отыр. Сонымен қатар Асқар есімді көрермен былай деп жазып кетіпті. Негізі өте қорқынышты, сіздер айтқандай көлікті зымырап айдағанды жақсы көрем, бірақ бұндай жарысқа қатыспайтын едім дейді. Себебі өзінің өмірінен де айырылып қалатындай өте қорқынышты, сондай бір спорт түрі деп жазған екен. Әрине, сізбен толықтай келісемін, десе де арнайы өзінің жұмыстарын, жаңағы жаттығуларын жақсылап өтетін болсаңыз, техникасын білсеңіз, енді кім білет, әрине барыңыз деп айта алмаймын сізге, десе де сізбен толықтай келсем, өте қиын спорт түрі. Бізде елімізде байқасақ, мысалға көптеген трассалар да салынып жатыр, арнайы жолдар да салынып жатыр. Сондықтан бұл спортқа да қызығушылық ерекше, сұраныс дейді ғой. Сұраныста, сұранысқа сай сапада жақсы болып жатқан секілді, көркендеп келе жатқан, енді тәй-тәй басып келе жатқан спорт түрі десек те болады. Сондықтан құрметті көрермен, осы спорт түрімен де айналысуға баршаларыңызды шақырамын. Әсіресе, егер адреналинді өте қатты жақсы көретін адам болсаңыз, міндетті түрде осы спортпен айналысуға баршаларыңызды шақырамыз. Бірақ ең алдымен мотоға отырмай тұрып, жаңағы өзің арнайы киімі қорғайтын дейді ғой. Дмитрий айтып кетті ғой. Құлағаннан кейін бірақ бармаңыздар. Сіздер бірінші мотоға отырып аласыздар, құлайсыздарда жарақаттан кейін барып, жаңағыдай киімдерін арнайы алады дейді. Сол себепті ең бірінші қорғанышты сақтаңыздар. Дене бітіміңіз сау болсын десеңіз, жақсылап бұл спорт түрін меңгеріп алып барып қана отырыңыздар дейміз. Және бізге тағы да көрермендеріміз, көп көрермендеріміздің жазып жатқаны тек қана кинолардан ғана көреміз біз бұндай жарысты дейді. Біздің қалада барып көрмеген екенбіз дейді болып жатқан осындай жарыстарды. Киноларын бәріміз білеміз. Жаңағы да Форд немесе Форд Феррари. Феррари деген фильм бар. Гран-туризма. Гран-туризма өте қатты ұнады. Өзіме негізі шынайы оқиғаға байланысты түсірілген фильмдер әрине өте қызық. Сосын сол зымырап жатқан жарыс жаңағы трассасында дейміз ғой, бір өзіміз отырғандай болып сонда керемет адреналинді сезіне алатын фильмдер болды. Сондықтан бұнда еске түсіріп жатқандарыңызға сіздерге рахмет айтамыз. Фильм демекші, ол жайында фильмде, деректі фильмде түсірілді. Бағана бірінші сағат айтып кеткен Михаил Шумахер жайында айтып келіп отыр. Енді өте атақты спортшы, әлемге әйгілі номер бірінші автошабандоз болып есептелді, бірақ өкінішке орай кішкене қайғылы оқиға орнығып қалған болатын. Біраз уақыттан бері 2013 жылдан бері комада жатқан екен. Бір жылдай. Бірақ бір қызығы. Енді ол солай болу керек болған, демек автожарыста емес, жай тауға барып шаңғымен сырғанап жүріп, сондай жағдайға түсіп қалған екен. Сондықтан Михаил Шумахерге алдағы уақытта тез аяғынан тұрып кетсін деп. Оянған екен.
ол да тамаша жан жары үшін қандай бір керемет. Соншама жыл қасында деген сондай мықтысын айтқын келіп тұр да, әйел адамының. Қаншама жыл қасында сондай бір поддержка дейміз ғой, көмегін беріп барынша қолдау танытты. Ал мінекей осы жақын арада оянып, үйіне оралды деген хабар бар. Сол себептен өте қуаныштымыз. Ал жарайды, көңіл күй түсірмейміз. Болған. Енді біздің бүгінгі тақырыпқа байланысты болғаннан кейін айтып отырмыз. Ал дәл қазір көңіл күйлерімізді көтерек, және де сіздерге пайдалы кеңес айдарын ұсынғымыз келіп отыр. Сол себепті экраннан алыстамаңыздар. Ассалаумағалейкум, менің есімім Ерназар. Бүгін мен сіздерге қандай жерге қандай мотоцикл таңдау керектігін және қалай мотоцикл таңдау керектігін айтатын боламын. Ең алдымен мотоцикл таңдамас бұрын сіздің, яғни алу мақсатыңызды және жүретін жеріңізді өзіңіздің бойыңыз бен салмағыңызға байланысты мотоциклдің түбін, яғни объемын анықтап алуымыз керек. Өзіңіздің мақсатыңызды анықтау үшін жүретін жеріңізге, бойыңызға, салмағыңызға қарайсыз. Яғни сіздің жүретін жеріңіз таулы, тасты, құмды жер болуы мүмкін, немесе тегіс жер болуы мүмкін. Мүмкін асфальтте осындай қаланың ішінде жүруі мүмкін. Қаланың ішіне арналған осындай электромотоциклді таңдасаңыздар да болады. Бұл электромотоциклдер көп салмақты талап етпейді және көп жылдамдықты да талап етпейді. Максималды 50 км сағатына жүрсе де, қаланың ішінде жүріп тұруға қолайлы техниканың бірі. Бұл электромотоциклдар максималды 50 км сағатына жүрсе, егер де сізге одан да жоғары жылдамдықтағы мотоцикл қызықтыратын болса, дәл осындай мопед санатындағы мотоциклді пайдалансаңыз болады. Бұл өздеріңіз күнделікті қаланың ішінде көріп жүрген 150 кубты бензинмен жүретін мопед, оның максималды жылдамдығы 100-120 км сағатына жүреді. Ал егер бұдан да жоғары жылдамдықтағы мотоциклдар қызықтыратын болса, қаланың ішінде және екі қаланың ортасын жағалатын осындай кереметтей үлкен мотоцикл таңдасаңыз да болады. Бұл енді қауіпті деп айтсам да болады. Бұның жылдамдығы 160-170-180 км/сағ шығарады. Ал енді сіздің жүретін жеріңіз таулы, тасты, құмды, батпақты жер болатын болса, сізге дәл осындай эндуро атты мотоциклдерді алуға кеңес беретін едім. Бұлардың эндуро санатында алдында екі амортизатор, артында бір амортизатор болады. Ол сіздің ойлы қырлы жерлерде жүрген кезде сізге жұмсақтық сыйлау үшін. Және де дөңгелектерінің протекторлары осындай қалың-қалың болады. Құмда, батпақта тығылып қалмас үшін. Және бұлар 250 кубтан басталады, яғни 250-300-350 деген сияқты кете береді. Егер сіздің салмағыңыз жеңілірек болса, 250 кубтарды ала берсеңіз болады. Ал егер сіздің салмағыңыз ауыр, бойыңыз үлкен болса, онда кубы 300-350 алған дұрыс. Өйткені сізді өрлі қырлы жерлерге келген кезде мотоцикл қиналмай тарту үшін. Егер де дәл осында ерекше пайдалы кеңестер керек болатын болса, Қазспорт телеарнасы қосылыңыз. Сіздермен бірге болған мен, Ерназар, қош, сау болыңыздар. Я құрметті көрермен, біз эфир басында негізі қуаныш екеуміз біраз көліктердің маркаларын айтып, жарысып, бір ойын ойнаған болатынбыз. Соны жалғастырсақ, сіздер де бізбен бірге ойнай отырыңыздар. Біз айтпаған автокөліктердің маркаларын білсеңіз, жазып кетіңіз. Ал енді бастайық. Жақсы. Peugeot. Форд айттың ба? Айтып қойдым, бағаны айтып қойдым. Тойота. Нексия. Субару. Опел. Ойбай. Қазір айтам. Зекер Қытайдың машиналары болмайды, ә? Болады, айтам. Жигули. Жигули. Москвич. Мә, сен қалай тезіне аласың, бір. Редакторлар көмектесіңіздер. Роллс-Ройлс. Жарайды, Мазерати. Бір. Екі. Тоқташы сен ақырын. Мини-купер. Мини-купер. Фольксваген. Чанган. Сосын Ниссан. Литоғыз десең, да? Ли жеті. Джитур. Кия. Хюндай. Хонда. Амода. Митсубиши. Бугатти Веру. Ламборджини. Бір. Екі. Баганизонда. Ол қандай машина? Ойбай, білмеймін, құлағым айтып отыр. Скорткар номер 2. Жарайды, келесі. Мен ойланам. Бір. Екі. Мустанг. Қойсай. Мустанг дедім. Тоқтай тұрсаңшы, кішкене уақыт берсеңші. Бір. Мустанг дедім. Құрметті көрермен. Москвич. Айттым. Волга. Эскалайт. Бір. Эскалайт. Екі. Үш. Мерседес. Шевролет. Бір.
Infinity. Infinity дедің. Не? Не. Бір, екі, үш, ұтылдың. Митсубиси деген бар еді ғой сіздің. Оны айттым бағана. Айтып қойдың ба? Мурано дегенше айтылған жоқ. Он, сонда мен бәрібір отырып тұрмын. Жарайды, болды. Жеңісіңмен. Құттап қойыңыздар. Рахмет. Сыйлығыңыз не болады? Сыйлық арнайы дайындалған сыйлығым бар. Қойшы. Бірден айтып кетейінші. Құрметті көрермен, айтайын ба, негізі эфир басталмай жатып, бүгінгі осы тақырып болатынын біліп, Қуаныш маған осы ойынды ұсынған болатын. Ойнап көрейікші деп, сосын мен айттым, мен жайдан жай ойнамай, маған сыйлық беруің керек. Сыйлығын айтайын ба, не екенін? Айтайын ба? Кішкентай кезімізде жақсы көретін негізгі сағыз дейінші. Иә, жарнама болып кетпесін, айтпай ақ қояйын, қандай сағыз екен. Кішкентай кезімізде мынандай қылып аузымыз толтырып тұрып, шарегін былай үрлеп тұрып, шайнайтын сағыз болатын. Десе де ұтып алдым. Иә? Жарайсың енді, Айгерім, құттықтаймын сені. Енді ары қарай бағдарламамызды жалғастырайық. Бүгінгі тақырып автоспорт жайында болып жатыр және темір тұлпармен жүру үшін де өзінің қатаң сақталатын ережелері бар, сонда сақтап жүрейік. Иә, дұрыс айтасың, ережесін білмей, андай жылдам тастырып, орысша айтқанда односторонний дейді ғой. Қалай еді? Бір жақты жолмен кері жүріп кететіндері болады бар ғой. Сол себепті ережелерді сақтаңыздар, одан кейін камера қаптап тұр, ертең деген қалтаңызды тез тұрып өткен кезде ертең жаяу жүретін боласыз. Сол себепті ережелерді Қуаныш айтпақшы сақтап жүріңіздер. Және бүгінгі күннің ұранын тағы да бір еске сала кетейікші. Тамаша ұран бізде. Автошабандоз Михаил Шумахердің сөзі: ұлы жеңістер ұлы сәтсіздіктен басталады дейді. Яшында көптеген ұлы спортшылардың карьерасына үңілетін болсақ, мықты спортшылардың карьерасына үңілетін болсақ, барлығы сәтсіздіктен басталған. Жеңіс те бар, жеңіліс те бар. Сондықтан өмірлеріңіздегі кейбір сәтсіздікке мойымаңыздар. Керісінше, сіздерге ол сәтсіздік мотивация болсын, екі еселік. Дұрыс айтасың. Қандай керемет. Ал дәл қазір Мадияр есімді жылдамдықты жақсы көретін жігітімізге арналған сюжетті көргіміз келіп отыр, сол себепті назар аударайық. 39 жасында өте қатты семіріп кеттім. Жұмыста отырам, жұмысқа барам, әшемен отырам, күні бойы отыру, тамақ жейсін, семіресін. Соның кейін 39 жасында приступ болды. Пышақпен қадағандай приступ. Ауыртады. Сонген 10 километр жүгірдім, ұнап қалды. Келесі жылы 3 ай дайындалып, 21 километрге қатыстым. Сөйтіп 21-ге қатысқаннан кейін ұнап қалды. Келесі арманым 42 километр болды. Президент саябағына 1 жыл жүгірдім, 1 жылда 13 килограмм арықтадым. Сол 42 километрге дайындалам деп марафонға. 13 килограмм арықтадым, марафон жүгірдім. Одан кейін поликлиникаға бар, маған жіберді частный клиникаға зерттеуге дегенді. Сонге бар зерттесек, холестерин 3.7. Бауырым 4-5 сантиметр үлкен емес, норма. Сонда 3 жылда бауырым нормаға келді. Холестерин, панкреатит, мен 10 жыл жүгіру үшін жоқ. Ең қызық жері өттегі тастарым жоқ. Жер дүние жүзін жүгіретін балалары бізде барыс тобында. И бізде үлгі беретін кісілер бар, ағалар. Міне Эмиль Львович бар бізде 78-де. Жап жас бала. Марат Шарипович жыл сайын жүгіреді. 11 рет жер дүние жүзінде чемпион мира Азияда, ветерандардың ішінде. Осы Таиландқа барды, қыста 3 алтын белгі алып келді. Сол өмір бойы 40 жыл жүгіреді. Сол үшін денсаулыққа өте пайдалы. Біз соларға қарап үлгі аламыз, біз жастарға үлгі береміз. Тенгри ультра 70 километр 4 рет жүгірдім. Келесі күні сап-сау болып жүресің. Оның айырмашылығы Тенгри ультрада сіз табиғатта жүгіресіз, жермен жүгіресіз. Өте жұмсақ жер, өте табиғаты керемет, шаршамайсыз. Сонда Тенгри ультра 70 километр жүгіргеннен кейін өзіңе түсесіз, сап-сау болып шығасыз. Аяқ киім өте маңызды. Жүгіргенде сізде табаныңыз жерге ұрылмайды. Омыртқаға зақым келмейді. Асфальтпен жүгіргенде табаны қатты болса, сізге ударный нагрузка омыртқаға түседі де, омыртқаңыз ауырады, тізелеріңіз ауыруы мүмкін. Сол үшін кроссовка алған кезде именно жүгіруге арналған кроссовка алу керек. Біз жүгірген кезде бәленбай тұз шығады. Гипертониктерге тұз жеуге болмайды. Сол үшін бізде жүгіретін адамдарда давление, артериальный давление повышенный деген жоқ. Бізде средний нормальный давление. Давление ауру деген бізде ешкімде жоқ.
Я, құрметті көрермен, біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Сен бастаймын дегенше мен бастап кеттім. Бүгін бағдарламамыз бұлай жарысып өтіп жатыр. Айтпа, қызықты болып жатыр. Көліктер сияқты біз зуылдап жатырмыз бір-бірімізді. Енді қазір тағы да бір. Тоқтай тұр, тоқтай тұр. Бірден кинолар жайында сөйлесекші жаңа. Қызық болып жатыр. Біздің көрермендерге де өте қызық екен, себебі кинолар көп осы спорт жайында деп жатыр. Сен білетін қандай кинолар бар осы автоспортына байланысты? Я өзіме ұнайтын негізі фильм, автобиография фильм «Гран Туризмо» деп аталады. Жақсы, сол жайында ерекше. Ян Мордабор деген автошабандоз жайында ол өзінің карьерасын негізі бағанағы Дмитрийге қойған сұрақ киберспорттан бастаған. Арнайы симуляторда көлік жүргізіп бастаған. Сол бірақ дегенмен өзі бала кезде машинаға қатты қызыққан, көлікке жарысқа да қатысқысы келген, бірақ отбасылық жағдайы төмен болғандықтан ол спортқа қатыса алмаған. Фильмнің тарихы. Сосын осы жарыс жариялайды. Nissan және Sony компаниясы жарыс жариялайды. Осы киберспорт жайында симулятордан жарыс жасайды. Сол жарыста ойлаш 90 мың ойыншының арасында Ян Мордебор бірінші орын алған. Сөйтіп, ары қарай Nissan мен Sony мен контрактқа қол қойып, үлкен жарыстарға қатысып, едәуір жақсы, қазірде қатысып жүр, жарыстарға шығып жүр, едәуір жақсы көрсеткіштері де бар негізі. Қараңыздаршы, құрметті көрермен, қандай керемет, былай қарасаң, маңдайына жазылған бір сый шығар, себебі ешқандай отбасылық жағдайға қарамастан өзінің бала кезіндегі арманы осындай үлкен дәрежеде, үлкен ауқымда қаражат алып келетін сондай бір спорт өзінің арманына қол жеткізді десек болады. Осы тұрғыда тағы да бір келесі тақырыпты тағы да қозғағым келіп тұр. Негізі осы авто жарыс бойынша әлемде ең үлкен, былайша айтқанда абыройлы жарыс дейді. Ең ауқымды жарыстардың бірі ол Леман 24 сайысы. Ол көрермендеріміздің көбісі біле бермейтін шығар, таныстыра кететін болсақ, Леман 24 деп аталатын себебі Францияда Леман қаласында ұйымдастырылады және бұл бір қызығы 24 сағат бойы көлікте болады. Жарыс 24 сағат бойынша. Сондықтан өте ауыр спорт түрі, жарыс түрі 1923 жылдан бері ұйымдастырылып келе жатыр екен. Және рекорды бұл ең көп чемпион болған даниялық спортшы. Спортшы Том Кристенсен 9 рет жүлдегер атанды. Соны айтайын деп едім, маған сөз бермейді. Ал енді келесі сұрақ саған, жарайды, саған сұрақ келесі. Қалай ойлайсың, ең көп жеңімпаз атанған көлік, қандай көлік осы Леман автожарысында? Феррари немесе Порше, Феррари шығар. Екінші нұсқаң дұрыс еді негізі. Жоқ, Феррари алдыңғы үштікте, бірақ бірінші орында Порше. Ол 13 рет Порш автокөлігі жеңімпаз атанған. Екінші орында Ауди. 11 рет болған екен. Менің білуімше. Ал үшінші орында өзің айтқан Феррари. Ол 9 рет жеңімпаз атанды ғой деймін. Осы дәл осы көлікпен. Тамаша, ендеше қуаныш, керемет ақпараттармен бөлістің. Сондықтан саған үлкен рахмет. Әлі-дәл қазір құрметті көрермен арнайы репортажға кезек берсек, экраннан алыстамаңыздар. Автоспорт жайлы фильмдер аз емес. Солардың бірі Форд Феррариге қарсы туындысы. Мұнда шебер көлік жүргізетін нағыз таланттарды көрсетеді. Пилотшылар арасындағы тартысқа толы бәсекені жеткізеді. Фильм автоспортқа деген құмарлықты оятып, ең керемет кедергілерді жеңуге көмектеседі. Рон Ховардтың жарыс фильмі адреналинге тола, өзара қарама қайшылықпен тартысты көрерменге жеткізе білді. Ал Формула 1 әлемінің ең ұлы чемпиондарының бірі Нике Лауданың жеңіске жетуінің таңға жайып тарихын көрсетті. Автожарыс жайлы тағы бір аты шулы фильм бар. Ол «Гран Туризмо».
Компьютер арқылы ойналатын автоспорт шебері Бала Ян өмірінде темір тұлпармен жарысқа шығып бағын сынап көргісі келеді. Сюжеттік желісі сырт көзге керемет фантастикалық болып көрінгенімен шын өмірден негізделген. Тіптен компьютерлік ойынды жасаушылар киберспортты үгіттегендей көрінеді. Бүгін спортты таңдай эфирінде көптеген жылдар бойы жетістікке жету үшін жаттығуын шыңдап келген нағыз чемпионмен танысамыз. Я, құрметті көрермен, осындай қызықты сюжеттен кейін эфирімізді жалғастырамыз. Және қазақстандық Ян Мордобор десек болады. Бүгін бізде студияда қонақта Александр Артемов. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз, қайырлы таң. Қайырлы таң. Көңіл күйіңіз қалай? Өте жақсы. Тамаша. Сіз қазақша сөйлеттен кезде кәдімгідей марқайып қалдық біз. Қазақшаңызды қазір тексереміз. Жақсы, бірінші алғашқы сұрағымыз. Қалай келдіңіз осы автошабандоз болуға? Адынала, мен қазақша айтылған кетелерім, кішірім. Можете на русском? Е-е, бірақ кетелер болады, солай кішірім сұраймын. Бала кезінде бастап, мен автоколекті жақсы көремін. Мен білмеймін неге, бірақ страйк сияқты маған бұл өте маңызды. Мен картинг секцияға сұранғанмын, бірақ отбасының мүмкіндік болған жоқ. Солай мен кітапханада кітап «Сингуриди автоспорт» оқыдым. Бұл өте қызықты кітап, бұл өте маңызды кітап. Және интернет арқылы мен әрбір аппарат тексеремін. Қай автоспорт ішінде жүргереді, қай жүргеру керек. Және бұл өте жақсы, теория бұл өте жақсы, бірақ практика тағы да керек. Солай отбасының ақша жоқ, біздің ақшаның жаман. Солай, бірақ ата-аналар өзімді қолданды, ол ұсқы жалғыз автоколіктің копейка айталған бірге маған береді. Аптада бұл рет мен заброшын автодром тексеремін. Солай, теория қалай практика болады, мен тексеремін. Бұл күні мен өте қызықты адамы кездестім, ол автоспорт басқарушы. Ол маған өте жаман сөз айтты, егер ақша жоқ, кет. Болмаса, кет. Бұл өте жақсы сөз, себебі ол айтты, өте жаман сөз. Мотивация берген шығар. Уничтожыл мотивация, себебі ол. Керісінше ма? Бірақ, өзімнің мақсатым өте маңызды маған. Солай, автоколек өте маңызды. Солай, жарыс жоқ, бірақ ескі автоколек бар, мотивация бар, мақсат бар. Солай, мен заброшын автодром тексердім, және үшінші рет, мен жарысқа қатыстым, үшінші рет, мен үшінші орын жаттым, солай, мен қуаныштым. Тағы да, мен Қазақстанда 7 рет чемпион болдым, және Ресейде үш орын жаттым, және Европада екінші орын жаттым. Кейін, сол жеңістіктерге жеткен кезіндегі жаңаға қысыны жолықтырмадыңыз ба қайтадан? Бетіне бар, бет бармадыңыз ба? Ақшам болған жоқ, зато мен чемпионмын деп айтқан жоқсыз ба? Білмеймін, бірақ өзімнің мақсатым өте кейін, өте жоғары, солай. Поддержка жоқ, что-то нужно делать. Дұрыс айтыппын, қазақстандық Ян Мордобор десек те болады. Дұрыс айтасыз, дәл оқиғалар қысас. Оқысас, бірақ Қазақстанда арнайы трасса қазір жоқ, кешкентай картинг трасса. Әлі салынып жатыр. Солай, мен өз көлімен жасалған симулятор пен дайындаламын. Бағанақ сюжетті байқаңыздай, симуляторда дайындалас. Өз қолыңызбен жасалған. Ол қалай жасалды? Компьютер, руль, бұл кейін емес. Ойлау керек. Ол сіз үшін кейін емесін, біз үшін кәдімізді таңғалатын. Егер мұмкіндік жоқ, солай, қакейті пути надо находить, солай, мен өзімін қолымен жасқа. Ал жалпы, қанша кетті осы симуляторды құрастыру үшін? Руль бар, экран бар. Қазір бұл жақсы. Мүмкін доллар бір мүн мүмкін. Бірақ өзімнің өткен симулятор мен сыйлынғанмын. Я подарил будущим поколениям, в Казахстане следующим поколениям. Ол мүмкін үш жүз, мүмкін екі жүз. Бірақ қазір егер ақша болмаса, арнайы клуб бар. Солай бұл 2000 теңге жұмсада және жақсы симулятор. Өзімнің ойымша қазір мүмкіндік бар. Тек мақсат қою керек, тек
орындау керек. Әрине. Жаңа бізге Дмитрий қонағымыз бен бірге, біз виртуалды ойындар жайында айтқан болатынмыз. Ең алдымен спортшы виртуалды ойыннан кейін, жаңағы Ян сияқты да, секілді кейін барып шынайы жарысқа келет көлікке отырып. Сізде де дәл солай, айырмашылығы неде? Әрине, мына жерде қауіпсіздік енді өте аз, қауіпсіз, өйткені, иә, виртуалды ойын ол деген, ал мына жерде үлкен трассаға шыққаннан кейін оның мынандай қиын жолдарында, жалпы сіз үшін қалай болды, сол жайында айтып беріңізші, сезіміңіз жалпы. Енді симуляторда адреналин қалай болады? Иә. Шын жарыста қалай болады? Симуляторда да адреналин бар. Себебі егер сіз тез жүргізсеңіз, адреналин бар. Бірақ дұрыс айтасыз. Өте үлкен, қалай айтсам, разница? Иә, өте үлкен, себебі. Егер симулятор, сіз тек глазами видишь, только рулем ощущаешь. Бірақ көліктейшінге всем телом ощущаешь. Солай бұл самая большая разница. Екіншіден, әрине қызуы. Себебі автоколіктен ішінде, мысалы, 24 сағат, өте ыстық, өте ыстық, өте жоғары температура. Солай бұл үлкен мүші. Солай... Видео видели, то есть я на симуляторе ставлю себе обогреватели, одежду одеваю и перегрев симулирую себе бы велосипеды, пробежки. Қанша градус табылат? Білмеймін, бірақ өзімнің бірінші жарма тот сағата Барселонада, я думаю, сознание потеряю. Себебі өте кейін, бірақ я не один в машине, поэтому я бы, если бы, может, один, я бы, может, бы потерял, но ответственность за всех остальных, за команду, это испанская команда, которая меня пригласила, Сулай, как мог, там, язык кусал, как мог, и так далее, чтобы сознание не потерять. Брак біз, екінші орын жетті, Сулай бұл өте маңызды. Тамаша, иә. Осы жаңағы сіз маған қызық болып тұр, екінші адам бар дедіңіз қасыңызда. Сол екінші адам не істейді қасыңызда? Жоқ. Оның жұмысы? Мы по очереди меняемся. Тоқтап па? Я. Себебі бұл 24 сағат, нельзя, чтобы все эти 24 сағат, солай өзгерістеді. Біз ойласақ 24 сағат бойы бір адам майда бөтеді кенде. Старт и через 24 сағат. Солай бір адам, екі адам, үш адам, төрт адам, елмандам, солай үш адам. Алысы отырасыздар. Солай бұл правило. Енді өзіңіздің жетістіктеріңіз жайында тағы да толығырақ айтып кетсек, Барселонада 24 сағаттық жарыста екінші орын алдыңыздар. Бұл сізде ең үлкен жетістік пе? Әлде тағы қандай жетістіктеріңіз бар? Өзімнің мақсатым Лиман. Лиман? Иә. Былтыр мен Лиманда болдым. Бұл бір жүз арнайы жарыс. Лиманда бір жүз жылы жарыс. 100 лет Лиману. Иә, 100 жыл. Иә. Солай мен бұл жарыста қыстым, бірақ бұл... Не основная гонка, гонка поддержки. От Porsche меня туда представили, я выступал, по-моему. Брак Махан был тема назды, если бы Лиман. Лиман. Был у тебя дымная трасса, был у тебя арная трасса, у тебя копси зымбар, Porsche. Это же от конгузди кузи, жан пара жатырма. Махан был манызды, махан был страсти. Арене. Мульсан уж жус жылдым дым бар, солай был у тебя қызықты. Жылдамдықты қатты жақсы көретіңіз, мына көзіңіздің отжанларынан ақ білуге болады дейінші. Қандай керемет, е? Өйткені сіздің айтып жатқан кездегі эмоцияңызды мен кәдімгідей сезіне алып отырмыз. Экраннан қарап отқан көрермендеріңізді сезіп отқан сияқты. Сезіп отқан сияқты. Ал енді жаңа айтып кеттік, Лиман 24, е? Тағы да алдағы уақытта қандай жоспарларыңыз бар? Барасыз ба? Солай мүтінемін. Ақша үлкен-үлкен, жарыс үлкен-үлкен-үлкен ақша керек. Солай бұл байланысты. 24 сағат Дубайға мен барамын келесі жыл, және мүмкін бейіл тағы да жарыс болады, мен бөлмеймін. Қазір мен Ламборгини мен тест-пилот сияқты, солай бөлмеймін қай болады. Енді Ламборгини жайында сөз қозғадыңыз, енді өзіңізге ең ыңғайлы көлікті айтыңызшы? Маркасы. Маркасы. Қандай көлікпен? Әрбір автоколек кәмшіліктер, айтылықтар бар. Солай, өзімнің әмші Porsche өте жақсы. Porsche 911. Porsche 911. Сол сетті де мүмкін Porsche бірінші алғашқы орында. Ең көп жеңісі. Оның технология өте жоғары, ол өте точно делает солай. Бірақ тағы да кетелер бар. Енді экранға назар аударыңызшы, қазір сіздің арнайы видеоңыз бар екен. Көріп алайық. Қарап алсақ. Thank you.
мына видеоны толықтай айтып кетсеңіз, қашан, қайда, қандай көлік бас? Иә. Наурыз. Бұл Lamborghini, наурызда. 22-ші. Италияда, Mugello трассада. Бұл Lamborghini, арнайы гоночный Lamborghini, Huracan, супер трофей. Жарыс болды ғой? Жоқ, бұл... Дайындала, тесты. Культер тексерес, тесты деп аталады. Себебі бұл, маған бірінші рет Lamborghini жүргіздім, а дете Porsche жүргіздім. Солай бұл бірінші рет. Негіз жарысқа көбінесе Porsche мен шығасыз. Я, бірінші рет. Жеке көбініңіз қандай? Айтыңыз енді. Mitsubishi Pajero дизельный. Не, Mitsubishi. Тез емес. Тез емес. Жылда, мен ойлағам, сіз қазір спорткарды айтады ма деп бір басқа бір. Әр барлық қақша мен спортта жұмсамын. Солай бұл период тұрды. Өзіңізден ғайлы Mitsubishi? Жоқ-жоқ, Mitsubishi жаман. Өмірде айдаған, өмірде жүргізген. Маңызды емес. Автобус, велосипед пен бірақ жарыс туралы маған өте маңызды. Солай барлық қақша мен жарысқа жұмсадым. Енді әңгімемізді үзе тұрып, кезекті арнайы репортажға берейік. Пайдалы кеңес. Ассаламу алейкум, сіздермен бірге мен Ермәбәр. Бүгін сіздерге экстремалды спорт түрлерінде пайдаланатын шлемдерді таңдаған кезде неге мән беру керек туралы айтамыз. Негізі шлемдердің түрі өте көп. Менің қолымдағы қазір ұзақ жолға арналған шлем асты қол жабылған жаңызды және көзіңізді шаң тозаңнан желден шыбын-шіркейден қорғайтын осындай терезесі бар. Және де бұлы сізде күннен қорғайтын көзілдірігі де орналасқан. Тағы бір жайтқа мән бере кету керек, ол сіздің тағылатын бауыңыз. Яғни бұл бау сіздің мойныңызда шлемді түсіп кетпес үшін ұстап тұру қызметін атқарады. Бұл сізде оңай келіп, оңай шешілу керек. Сосын шлемді таңдаған кезде тағы бір жағдайға мән бере кету керек, ол шлемді бауы сіздің басыңыздан шығып кетпес үшін қызметін атқаратын бау оңай тағылып, оңай шешілу керек. Кейбір каскілерде бар, бұл бау күрделі тағылып, күрделі шешіледі. Құдай сақтасын, бір оқыс оқиға болған кезде басыңыздан каскіні тез шешіп алатын жағдайға ыңғайлы болу үшін. Бұл зат сіздің өмір қауіпсіздігіңізге тікелей байланысты десек те болады. Спортпен шұғылданыңыздар, тек қауіпсіздік шараларын сақтауды ұмытпаңыздар. Я, құрметті көрермен, керемет осындай пайдалы кеңес көрдік шлем жайында, бас киімі арнайы сол жайында сұрасақ, қандай негізгі мотоспорттағы қорғаныс бас киімі ерекшелене ме осы автоспорттан? Қандай ерекшеліктері бар? Біріншіден амалогация керек. Мото амалогация бір, бірақ автокөліктен амалогация басқа. Солай бұл қымбат. Себебі бірақ басқа шлем қолына нельзя, только тек амалогированный шлем. Әрине ол басқа, мото, своя амалогация, своя специфика, авто, басқа. Сіздер жарысқа қатысқанда дәл кинодағыдай қыздар сияқты сұрақ қойыншы. Сіздер жарысқа қатысқан кезде кинодағыдай бір арнайы көлік маркалары сіздерге ұсыныс жасай ма? Әлде сіздер өздеріңіз ұсыныс жасап барасыздар ма? Немесе өздеріңіз көлік таңдап сатып алып, сосын барып қатысасыздар ма? Өткен Lamborghini, оның бағасы 1 миллион мүмкін, солай бұл өте жа, солай жоқ. Қазір мен спортов көліктің барған жоқ солы. Бұл маған емес. Бұл автоколик команданың, солай оның шықарды. Команданың автоколик. Солай шықарды, солай мен қатыстым, солай бірақ Porsche мысалы ұжыз мүмкін. Солай бұл өте қымбат автоколик. Сатып алып қатысу мүмкін емес дейсіз. Мүмкін емес, солай, әрине. Солай команда ұстап алды, және мене шықарды, маған шықарды, мен қатыстым. Қазір қандай командада өнер көрсетесіз? Қазақстандық команда ма? Жоқ. Қандай команда? Өткен Германияның, қазір Литванияның, бірақ мен білмеймін, команда болады. Себебі шықарды, мен бұқарды. Себебі егер бюджет бар, мен тыңдаймын. Бірақ егер бюджет жоқ, солай... Демек, арнайы команда жоқ дейсіз ғой. Қай жаққа шақырады, со жаққа барып, қатысып, өнер көрсетіп. Жаңа пайдалы кеңес көріп жатқан кезінде бір айтып қалдыңызда, мен жарыстарда Қазақстан жалауын жаңадай жабыстырып қоям, желбіретіп қоям деп отырсыз. Сонда сіз шетелдіктердің атынан қатысып жатсаңызда біздің Қазақстанның жалауын
жабыстырып жел берет қоясыз ба? Өте маңызды, өте көп адам, мысалы Дубай, бил, Дубайда 24 сағат, өте көп адам, және Кыргызстанда, Қазақстан, бауырым, өте маңызды, және Қазақстанда, по всем мире наши люди, как тогда это видят, өте жақсы поддерживают. Они свое согласие дают? Кто? Жаңа, сіз басқа елдің атына қатысаңыз. Дұрыс айтасыз. Өте жақсы сұрақ. Она емес. Бірақ егер бұл наклейк... Сіз сұрауасыз. Біз қазақ. Жаным, ашы бетіңіз деген шыстей болай. Договоримся. Солай, я. Маған бұл өте маңызды. Солай. Әрине, өйткені сіз ең біріншіден қазақ елінің, Қазақстанның спортшысыз. Сізді олар өздерінің атына шығару үшін сұрап алса да, десе де, сіз күшті жасайды екенсіз, мен өзімнің жалауыммен ұшқамын дейтін. Тамаша, керемет. Патриоттық сезім оянып кетті кәдімгідей. Алдағы жоспарларыңыз қандай? Қазір енді бағана айттыңыз, Лиман дедіңіз. Енді ол Лиман болашақтың жоспары. Дәл осы 2024-2025 жылдарға, сезонға қандай жарыстар алда келе жатыр? Сізді қай жерден көре аламыз? Біріншіден Дубайға 24 сағат, себебі мен үш рет қатыстым, бірақ кішкентай проблемы и победы лишились, солай победа керек, женіске жету керек, солай мен Дубайға барамын, деплоямын деп себе. Қаңтарда, началай қаңтарда, солай үміттенемін. Және мен күн сайын, как будто завтра жарыс болады, дайындаламын, симулятор, перегрев и так далее, солай. Мен бүлмеймін, қай болады, бірақ жарыс болады. Александр, қазақша атыңыз бар ма сіздің? Айтыңызшы, қызық болу отыр. Себебі Александр құрметті көрінмен, негізінден қазақшаны өзі арнайы сайттардан үйренеді екен. Себебі мен қазақ жерінде мұн қой дейді, сол сияқты қазақ шатыңыз да бар шығар? Сайт емес, бұл өте жақсы мұғалем Роза Нұрахметовна, көп рахмет сізге. Арнайы мұғалімдерден осылай оқу білім алады екен. Е, ол, өзімнің бос қоқытым жоқ, солай біз жарымда тұрдым, интернет арқалы онлайн түрі сабағым бар, солай, себебі мен қазақпын, себебі мен бұл туған жерінім, өте маңызды. Александрдың қазақшасы бар ғой, ескендір. Ескендір емес па? Айтсаң шенді. Жақсы, Алеке дейтін шар мүмкін. Сіз солай айта қойық енді, Алеке. Айтасыз ба? Айтыңыз, жақсы. Бағана енді айтып қалдыңыз, бос уақытым аз дедіңіз. Жалпы Александрдың бір күндік уақыты қалай өтеді? Бес жарымда тұрдыңыз. Таңғасыңыз, іштіңіз? Қандай? Біз жарымда тұрдым, қазақ тілім сабағым бар. Содан кейін спортзалға барамын, себебі автокөлік тағы да өте жақсы бүлшіл кейтер. Бағана сен өзің айттың, қол күштерін. Спорт ретінде санамайым деп. Дәлелі. Содан кейін жұмысқа барамын, себебі ақша керек. Солай... Басқа да жұмыста істейсіз, ә? Да, әрине. Және кешке мен жүгірдім, және симулятор пен айналыстым. Бос уақыты жоқ. Қандай салада істейсіз? Осы көлік саласын? Жоқ, жоқ. Жұмысыңыз қай жерде? Много лет назад ойлаймын, қай сала... Автоколлег 100 көп ақша емес, солай IT мен тұндадым. Маған бұл тұндама жақсы көремеймін, бірақ ақша керек, солай. Солай? Тамаша, IT саласында да керемет мамандар бар. Жалпы, Алеке, сізмен танысқаным өте қуанышты болып отырым. Сіздің қазақшаңызға сүйсіне құлағымды түріп, құлағымның құршын қандырып отырсыз дейінші. Сондықтан сізге көп-көп рахмет. Алдағы уақытта жаңағы арманыңыз дейінші, мақсатыңыз Лиманда қазақстандық Александр шықты деген жаңалықты естіп, және чемпион атанды. Біздің көк туымызды желбіретіп, шаңым деген бейтіп, борандатып тұрып, 24 сағат, лезде 24 секундты өтсін, жеңіл болсын, жеңіз сұғырынан көрейік, арманыңыз орындалсын деп сізге тілек білдіреміз. Үлкен рахмет танысқанымызға, бүгінгі студиямызға келгеніңізге, бүкіл біздің Қазспорт арнасына спорттаңда бағдарлама мамыздың көрімелер атынан сізге үлкен алғысымызды айтыңыз. Сізге де көп рахмет. Ал бізде келесі кезекте құрметті көрермен Афиша Айдары.
кімге жанкүйер боламыз? Жүйткіген көліктердің жарысын көргіңіз келе ме? Ендеше Алматы облысы Қонаев қаласында өтетін Central Asia Drift шоуына барыңыздар. Автоспортқа құмар жандар өзара сайысқа түспек. Шара шілденің 24 мен 27 аралығында өтеді. Жылдамдық үшін жоғары технологиялық құрылғыларды қажет етпейтіндер үшін. Шымбұлақ Motion Resort аумағында кедергілер арқылы сайыс өтеді. 27 шілде Алматы Шымбұлақ тау курорттық аймағында кездескенше. Ал құрметті спортты таңда бағдарламасының сүйікті де сүйкімді көрермендері. Осы екі сағат бойы автоспорты жайында керемет сіздермен енді бағдарлама әңгіме құрдық, сұхбат құрдық деген ойдамыз. Себебі бізде супер-пупер жұлдызды қонақтар болды. Сол кісілермен барша біздің сұрақтарымызға керемет жауаптар алалдық деген сенімдеміз. Я екі сағат бір тез өткен сияқты, өте қызықты эфир болды, қызықты қонақтарымыз да болды. Бұйырса, осы қонақтарымыз алдағы уақытта үлкен жарыстардан көріп жатса, өте керемет. Сондықтан құрметті көрермен, осы автоспорт жарыстарына да көз салып, үңіліп жүріңіздер. Біздің қазақстандық спортшыларымыз да көптеп қатысып жатыр. Солардың бірі бағанағы біздің қонағымыз. Бұйырса, алдағы уақытта Лиман 24 жарысына көріп жатса, арманына жетсін дейміз. Енді және де қуаныш, білесің бе, біздің көрермендеріміз бізге алғыс білдіріп жатыр екен. Себебі бүгінгі тақырыпқа байланысты қызығушылықтары артып жатыр екен. Бүгінгі біздің бағдарламамыз сіздерге ұнады деген сенімдеміз. Өйткені керемет белсенді болып отырсыздар, және де алдағы уақытта көптеген Махамбеттен, Венгриядан жаңа бір көрмен жазып кетіп еді. Махамбет, сізге Венгриядан керемет сурет, видеолар күтетін боламыз. Себебі біз көрсетуіміз керек. Құрметті көрмен, осымен біздің спорттаңда бағдарламасы да бітуіне 45 секундтан аз уақыт қалды деп айтып жатыр. Сондықтан құрметті көрермен, сіздерге тағы да алғысымыз білдіреміз. Бізбен бірге болыңыздар, спортты таңдаңыздар, қазспорт арнасын қосып жүріңіздер. Ары қарай да бізде керемет көптеген тақырыптарды қозғауға тырысамыз. Дұрыс айтасың, сіздер үшін әрдайым қызықты спорт түрлерімен және де жаңалықтарымен, жұлдызды спортшылар жайында да керемет ақпараттармен бөлісуге әрдайым әзірміз. Біз сіздер үшін еңбек етуден шаршамаймыз, талмаймыз. Бүгінгі бағдарламада бізбен бірге, Қуаныш екеумізбен бірге болғандарыңызға тағы да алғыс айтамыз. Алдағы уақытта бөлісетін ақпараттарымыз, айтар жаңалықтарымыз өте көп. Құрметті көрермен, осымен біздің бағдарламамызда аяқталып қалды. Баршаларыңызға көптен көп алғыс тағы да айтамыз. Ертеңгі келесі таңғы бағдарламаға дейін сіздерге сау болыңыздар дейміз.